қымбат көрермен, сіздермен бірге Альтернасында Алтай таңы бағдарламасы арайлап атқан ақтаңдарыңыз сіздерге тек қана бақыт, шаттық және де қуаныш әкелсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня мы с вами, я, Валентина, и Курмангали Мирас будем вести нашу передачу. Сегодня 19 марта, это значит 12 день весны. Наконец-то прошла зима, пришла весна. Наконец-то. Мы сняли такие толстые вещи, одежду, пришли на передачу вместе с Мирасом. Сегодня поговорим на тему, куда уходит молодость. Я уже там ошибся, мне деньги, а это просто сложно. Наконец-то куктем гильды и разом тратится, наконец-то. Сегодня же мартует. Шашлыган, барлык сисепат, мы заберем. Калтам заберем, кагыл палган. Әйелдер мерекесі бітпесін деп айтып жатыр ғой, бірақ дегенмен енді өте қызық, иә, шынымен де енді бұған да рахмет, үш күн демалдық, жаңағы оның өзі бір қуаныш деп айтамыз. Содан кейін енді шынымен де көктемнің енді наурыз айының 12-ші күні, егер де қатарынан екінші күн жұмысқа барғыларыңыз келмей жатса, ендеше бүгінгі күн сейсенбі болып есептеледі, иә. Сейсенбілеріңіз тек қана жақсылыққа, жағым жаңалықтарға толы болсын дейміз. Бүгінгі енді қасиетті рамазан айының екінші күні күллі мұсылман қауым үшін ұстап жүрген оразаларыңыз қабыл болсын дейміз, тілеген дұға тілектеріңіздің барлығы қабыл болсын дейміз. Және де бүгін бір ерекше тақырып деп отырмыз, енді жастық шақ қайда кетіп барады деп, бір жастық шақ туралы еске түсіріп елестетіп отыратындай бір жасқа келмеме, бірақ дегенмен де сол тақырыпты қаузайтын боламыз, талқылайтын боламыз. Сол себептен де арнамыздан алыстамаңыздар дегіміз келеді. Міндетті түрде хабарласыңыздар, жазыңыздар. Байланыс нөмірлері экранда көрсетілген. 52-24-49 тікелей эфир нөмірі және 8-7-235-1034 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне смс-қа жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар, иә. Да, дорогие телезрители, наш номер указан внизу, звоните, пишите нам сообщения. У нас сегодня очень интересная тема, куда уходит молодость. 8 марта как прошло, да, Мирас? Мне очень хочется узнать, что ты подарил своей любимой жене или там дорогим дамам. Я не знаю, всегда начинал размерить, если не знаю, что мне қатты дайындалдым деп айта алмаймын, иә, жаңағы ойбай не сыйлаймын деген бірне болған жоқ. Мен бірден бардым да сұрадым, жаңағы вообще не керек саған деп, мен бар емеспін ба деп. Жоқ, шынымен де, иә, енді білмеймін, ана қазір енді сыйлықтың мына қалай айтамыз, өрісі өте көңіл, ауқымы кеңге, кез келген сый сияпатты қазір енді әркім әрқалай беріп жатады. Енді бір гүл алған шығарсың. Гүл енді ол бір анандай қалай айтамыз, міндетті деп айтамыз ба, ол онсыз болмайды, иә, ол міндетті түрде берілу керек. Негізі гүлдердің бәрі 7 мартта сыйланып қалған сияқты. 7 мартта мен кешке таман далаға шықсам, барлығы гүл сататын магазиндер істеп тұр, барлығы гүлдің қасында гүл шоқтары былай шашылып жатыр. Өйткені 8 күн қымбат екен. Жоқ, содан сұрап алдым енді, жаңағы не керек, өйткені қазір анандай ғой, бір сыйлық аласың, ол ұнамай қалады, көңілінен шықпай қалады деген секілді. Бәлкім шынымен де бір нәрсе керек болсаң, әйелім айтты маған, жаңағы массажға немене керек деді, сонысын алдым мен де, не сұр солай деген секілді. Негізі әйелге мысалы тұрмыстық зат алмаған жақсы деп ойлаймын, дұрыс деп ойлаймын. Иә, негізі сөйтіп айтып жатады, иә, мысалы бір ана тұрмыстық зат сыйласаң, ол ешқандай қажеттілігі жоқ зат негізі. Сондықтан бір гүл шоқтары немесе романтикалық кездесу сияқты ұйымдастыруға әбден болады. Яғни сөйтіп сұрап алуға болады, жалпы сыйлық берудің өзінің бір мәдениет әдебі бар деп жатамыз ғой. Мысалы біреуге сыйлық сыйлар алдында міндетті түрде сұрап алған дұрыс секілді. Меніңше енді қазір шықты ғой вишлист деп айта ма, адамдар жазып қояды өздері, иә, әлеуметтік желіге салып қояды. Мысалы қазір маған менің мысалы туған күнім келе жатыр, егер сыйлаймын десеңіздер, осыны нелер керек деген өте тамаша дүние секілді. Негізі өйткені не сыйлаймын, не аламын деп басыңызды қатырмайсыз, жаңағы сол дүниені алып алуға. Немесе тағы бір лайфхак естідім жақында, мысалы сыйлық алмай тұрып, жаңағы әйеліңіз көрсін, мен саған 8 наурызда мысалы сыйлық алып қойдым, не қандай сыйлық деп ойлайсың деп сұрайсың. Сосын ол айтады, енді жаңа тауып алуға тырысады ғой, соның ішінде қайсысын бірінші айтады, сол нәрсе оған міндетті түрде керек дейсің, барып соны сатып аласың. Мирас, менен сұрашы, мен 8 мартта не істедім? Сен 8 мартта не істедің? Валя деп айтайыншы, Валя деп айтқан. Валентина деп Валентина деп айта берейін, жарайды, Валентина. 8 мартта шопинг жасадым. Тамаша. Қыздарға ең керекті нәрсе деп ойлаймын. 8 мартта шопинг жасап, гардеробты обновлять ететін уақыт келген сияқты менің ойымша. Бұл анау бір рахат
ләзәт сыйлайтын бір сәт қойдым кісігеншектердің көбісін. Бірақ енді қазір мен ойлаймын, сіз енді жаңа шопинг жасаймын деп отырсыз ғой, мысалы, біздің үйдегі апай деп. Біздің үйдегі апай мысалы, көп жасағанды жақсы көрім. Керінше жаңа қазір интернет дүкен деген нәрсе бар ғой, сол арқылы тапсырыс бересіз алған, білмеймін, әлдеқайда жеңіл деп ойлаймын. Мен өз басым жайында бізде сөйтіп істеймін. Бірақ енді жаңа өзіңіз айтқандай, бір аралап жүріп киім сатып алудың ол бір бәрібір де бір ләзәті бөлек секілді бір ерекше жаңағы. Иә, қазір онлайн сауда деген дамып жатыр, қарқынды дамып жатыр. Сондықтан өте тиімді, ыңғайлы, әрі үйден шықпай уақытты да үнемдейтін бірден бір саланың бір түрі. Енді біздің бұл тақырып, біздің әңгіме иә көрермендерді балықтырып алмайық деген ой бар, тілек бар деген секілді. Мен де жалпы кез келген сәтте енді таңның дұрыс басталуы өте маңызды иә, өйткені таңғы көңіл күй сізді күні бойы ұзаққа сергек жүруге, көңілді жүруге жақсы көмегін тигізеді. Соның ішінде таңғы әдеттер иә, мысалы таңға істейміз, таңғы душ деп жатамыз және де ең пайдалысы мен айтар едім, бұл әрине таңғы жаттығу. Неге? Өйткені таңғы жаттығу жасаған кезде ағзаңыз оянады, бүкіл денеңізге жаңағы қан жүгіреді, күш қуатыңыз көбейеді, ұйқыңыз ашылады деген секілді. Ендеше біздің ұйқыдан елде тұрып жатқан көрермендер болса, бізді тамашалап отырған көрермен болса, дәл қазір біз болып, сіз болып таңғы жаттығу айдарына кезек берсек. Доброе утро! Желаю вам хорошего дня и приглашаю вас на утреннюю разминку. Көрермен бағдарламамыздармен қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, сіздермен бірге Алтернасында Алтай таңы бағдарламасы, иә, мінекей кереметтей таңғы жаттығу. Мен ойлаймын, біздің көрермендерге иә сергектік сыйлады, ұйқыларыңыз сәл де болса ашылып қалған шығар деген ойдамыз, иә, өйткені таңертең өзі көбіміздің бір осы ұйқының кесірінен дейміз бе, бір жұмысқа баруға құлшынысымыз болмай жатады, иә. Өз басымда солай, білмеймін, ұйқыны құймай жаңағы таңға түсуден де бас тартып жатамыз. Көптеген жалпы істеу керек нәрселерден бас тартуға тура келеді осы ұйқының есебінен. Дегенмен де мен ойлаймын, бұл енді бір дұрыс емес
әрекеттерінің қатарында, өйткенде мысалы, таңғасы дүнем айтамыз, таңғасы таңғыр дейін адамдарға күн жаққа энергия керек, күш керек, ол үшін әрине таңғасы шығу керек деп, бірақ біз не істейміз, біз көбінесе ұйқымен тұрамыз. Иә, көбінесе ұмытып жатамыз таңғасы шығуды, бірақ дегенмен де, мысалы, әлеуметтік желілерде көбінесе байқап отырамыз, көбінесе блогерлер әдемі таңғастарын сторисқа салып қояды, қызықтырып қояды, оның үстінде бір әдемі, бір экзотикалық мысалы таңғастар болады, иә, круассан, круассанның ішінде тағы бір кофе қасында, иә. Шындық жазған рожки деген жоқ, біздік сияқтанындай. Біздікі сияқты рожки деген жоқ. Шынымен, енді ол, мен ойлаймын, ол, енді сіз егер мысалы жаңа айтыңызды блогер деп жатыр, белгілі бір аудиторияңыз болса, белгілі бір тіркелушілеріңіз, адамдарыңыз болса, және сіз сол бағыт арқылы жұмыс істейтін болсаңыз, иә, мысалы, табыс қой, былайша айтқанда, контент жасау сіздің негізгі жұмысыңыз болатын болса, мен ол салу бір міндетті секілді меніңше, өйткені сіз сол аудитория арқылы, ал енді мысалы, менің таңғы ішкім кімге керек деген секілді, ой, енді ешкім көрмейді деп, мен не жеп ішіп жатқанымды деген секілді, яғни сіздің қалай айтамыз, тығыз байланысты болғаннан кейін әрине ол салуға тура келіп тұр. Менің бұл таңғасым осындай және де мен ойламаймын олардың барлығы таңертең ерте тұрады. Бірақ мені қыздар түсінетін шығар, мысалы әлеуметтік желілерге өздерінің таңғастарын салатын қыздар әсіресе таңғастарын әдемілеп түсіріп қояды да үстіне жазып қояды: мир должен знать, что я ем, что я кушаю деген сияқты. Сондай ақ таңғы ас демекші, тағы да таңғы серуе мысалы, иә, әсіресе қыздар мысалы таңертең ерте тұрғанда міндетті түрде бас жуады, сондықтан мені қыздар әбден түсінеді деген ойдамын. Бас жудың өзі бір таңғы серуенге кетіп өмірдей болып тұр ғой, келіп тұруы бар, бір қуат алып алатын бір неменің бірі ғой. Иә, бір иә, ерекше. Мен ойлаймын, жалпы өзі қыз балаларға енді біраз қиындау, иә, ерзімен тұрған кезде таңертең ұйқыдан тұрғанда, жалпы өзі бір жерге жиналудың өзі бір прическа жасау керек, макияж жасау керек, басыңды жуу керек, дайындалу керек. Жұмыстары көп қыздардың, бастан басқа тентіреп жүрмейді. Бірақ енді өтініш көрейін, сондай болып тұр, енді солай қалыптасып қалған, мысалы ер азаматтарға мен жаққа жиналып әлдеқайда жеңіл, иә, не істейсіз, киіміңіз келсін, бет қолыңызды жуып сақалыңыз қырын таза болсыңыз болды өзі, бірақ әрі кетсе 10 минутыңыз кетіп тіпті 5 минутта жиналып алуға болады. Ал енді қыз балаларға өзіңіз айтқандай біраз күлдерлік, енді әйел адамның арқалаған жүгі де ауыр ғой, сол себептен жаңағы сұлулық әлемді құтқарады деп бекер айтпаса керек, сол әйел адамдар сұлу болып әдемі болып жүру үшін бәлкім жаратылғаннан кейін сондай бір нәрселерге көндігу керек секілді, мен бір құрбандық уақытыңызды құрбан қылып отыру керек. Сондай ақ халықта мынандай да бір пікір қалыптасқан болатын: красота требует жертв деген сияқты. Дәл сол. Иә, оған негізі кейбіреулер келісіп жатады, кейбіреулері келіспейді. Негізі мен өзім келіспеймін, себебі әдемілік қашанда ол жан дүниесінде және сыртында да үйлесім табу керек. Енді бүгінгі біздің тақырыпқа келетін болсақ, иә, бүгін енді біз білмеймін бір күрделі тақырып деп айтуға да келмейді, бірақ дегенмен де біраз ойландырады, толғандыратын жақсы бір тамаша тақырып отыр. Жалпы құда оқу молодость деп айтамыз, қазақша айтсақ жастық шақ қайда кеттің дейміз бе, сондай бір тамаша дүние. Иә, шынымен де енді бұл жастық шақ адам өміріндегі, мен ойлаймын, енді ең бір жарқын, ең бір есте қалатын, ең бір әдемі, ең бір тамаша кезеңдердің бірі деп ойлаймын, иә. Өзім енді жастық шақты жалпы қай кезеңде алдық? Мен ойлаймын, ол мысалы мектеп бітіріп, мектеп табалдырығын аттап, жаңағы жоғары оқу орнына түсіп, студенттік шақтан бастау алатын секілді. Иә, менің де иә, жастық шақ деген 11-ші сыныпты тәмамдаған кезде, үлкен өмірге қадам басқан кезде адамның жастық шағы басталады деп ойлаймын. Себебі бұл кезде адамның өзі жаңарады, бір үлкен бір жауапкершілікті мойнына артып қояды. Сол себептен жастық шақтың да күрделі кезеңдері өте көп. Шынымен, өйткені бұл жаңа өмірдің бастау кезеңі деп айтамыз ғой, иә. Өйткені сіз жаңағы мектеп табалдырғанда жүрген кезде 18 жасқа дейін ата анаңыздың бақылауыңызда, көбінесе енді ата ана жауап береді деген секілді. 18 жасқа толдыңыз, мектепті аяқтадыңыз, жоғары оқу орнына түскеннен кейін сізде біраз еркіндік басталды. Енді еркіндік деп айтамыз, бірақ дегенмен де бұл еркіндіктің өзі де бір есті болған дұрыс секілді, иә. Жаңағы зиянын тигізбейтіндей оқуыңызға да, өміріңізге де. Жалпы мысалы, иә, біздің мысалы менің ата анам кішкентай кезімде 18-ге толасың, сол кезде шашыңды бояйсың деп айтып қойған болатын. Бірақ 18-ге толдым, шашымды тік бояған жоқпын. Рұқсат бермей ма? Әлі де рұқсат бермейді. Шашымды қиып тастасам, мысалы шашымды бояп тастасам, рұқсат. Бұл бір анандай секілді, біраз қалай айтамыз,
баланың қазір айтады ғой, детский травма деген. Сол бір детский травма жасамаудың амалы болған шығар біздің ата-аналардың ғой. Сол 18 жылға білгенін істейсің дейді, 18-ге тасаң да білгенді істемей жүресің ғой. Енді ол әрине ол бір жағынан қалжың, бір жағынан ол әрине ата-ананың баласына деген қамқорлық қой. Қай кезеңде, қай жаста болсын, жаңа айтады, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деген секілді, қай жаста болсаңыз да, қай кезде болсаңыз да, ата-ана үшін сіз әлі күнге дейін бала болып қаласыз. Сол себептен де әрбір іс-әрекетіңізге әрине бір сынап та қарайды, бағалап та қарап жататын ата-ана. Мысалы, сен өзің детская травма деген нәрсеге қалай қарайсың? Мен сенбеймін ондай. Мен де сенбеймін. Жоқ, білмеймін, сенбеймін деген кезде, мысалы, енді қазір мысалы, бар, иә, травмалар бар. Қазір қоғамда өте кең оқын, мысалы, мен өзім екі кішкентай балам бар, екеуін тәрбиелеп отырғаннан кейін үнемі енді жолдасым да жаңағы немеден қарап отырады әлеуметтік желіде, мысалы, балаға бүйтіп сөйлеуге болмайды, балаға бүйтіп айғайласаң бүйтіп травма болып кетеді. Ол жеңіл-желпі нәрселерді, яғни кейін үлкен нәрсеге айналдыратындай деп айтып отыр. Айтып жатады, иә. Иә, бірақ менің ойымша детская травма деген ол басқа бір психологияға байланысты бір заттар деп ойлаймын. Әсіресе мысалы, қазіргі психологтардың айтулары бойынша, негізі детская травма деген, иә, бала кезінен пайда болады, бірақ бала өскен кезде де ол әрбір нәрсеге өзінің детская травма болып қалды деген жай ғана сылтау айта алады деп болжам жасап отыр. Енді бұл дүниені жаңа айтып жатырмыз ғой. Иә, ол қарапайым бір дүниеден басталып кетеді деп айтып жатыр ғой. Жаңа ойбай, балаға дауыс көтеріп сөйлеуге болмайды. Бала жаңағы мысалы жылап жатса оған уақытпаңыз, ойбай жыласын. Біздің кезімізде аяушылық болған жоқ. Иә, мысалы енді біз сені ойлап қарасаң, енді біздің кезімізде деп айтатындай, бір енді бірақ енді бәрібір де сол бір жасқа келген секілді, бәрібір басқа буын болғандықтан, шынымен де біздің тәрбиемізде мысалы ата анамызда енді аса қатты мазаламаған секілді болса, менің балам осындай жаңаша травма алып қалады ау деген білмеймін, енді ой болмаған шығар деп. Енді бұл жерде 18-ге толғаннан кейін ондай нәрсе жайында қалатын сияқты, яғни сенің өз өмірің басталады деген сияқты. Иә, қымбатты көрермен, енді бұл тақырыпты әрине кеңінен талқылаймыз. Ал дәл қазір назарларыңызға бүгінге арналған болжам айдарын ұсынамыз. Тоқты. Бүгін жаныңызды жеген мазасыз ойлардан арылудың ең жақсы жолы ойыңызда музыка, аудио кітап немесе подкастқа бұру. Тіпті бір сағат үйде сүйікті әніңізді тыңдау сіздің көңіл күйіңізге оң әсер етеді. Овны. Сегодня лучший способ избавиться от навязчивых или тревожных мыслей – заглушить их музыкой, аудиокнигой или подкастом. Даже час прослушивания чего-либо за домашними делами позитивно скажется на душевном состоянии. Торпак. Өзіңіздің екінші жартыңызға қаншалықты риза екеніңізді айтып қойыңыз. Еш қысылмаңыз, ол бұған мұқтаж. Өзіңіз қалаған нәрсеге жету үшін шыдамдылық, сабырлық және табандылық көрсетіңіз. Тельцы, подумайте о том, за что благодарны своей половинке, и озвучьте это ей. Не стесняйтесь чаще говорить любимому человеку слова любви, он в этом очень нуждается. Проявите терпение, спокойствие и решительность для достижения желаемого. Иксдер. Дене бітіміңіздің кемшіліктерін кейіннен жасыруға тырыспаңыз. Керісінше, артықшылықтарыңызды ерекшелеуге тырысыңыз. Бұл сіздің өзіңізді бағалауға және айналаңыздағы адамдардың сізді қабылдауына оң әсер етеді. Близнецы. Не старайтесь скрывать несовершенство фигуры и одежды. Лучше подчеркивайте достоинства. Это положительно скажется на самооценке и восприятии вас окружающими. Шаян. Күніңіз сәтті өтеді. Сіз барынша кейінге қалдырып келген үй шаруаларын да күш қуат пен тәжірибеге табаласыз. Отбасы мүшелерімен өзара қарым-қатынас сыйластыққа негізделеді. Раки. День обещает быть очень продуктивным, хватит энергии даже на те домашние дела, которые откладывали до последнего. В отношениях с семьей царит идиллия, родственники поддерживают все идеи, активно включаются в совместные дела. Арстан. Осы уақыт ішінде сізді қолдаған сүйікті адамыңызға рахмет айтуды ұмытпаңыз, оған себепсіз сыйлық дайындаңыз. Әлеуметтік желіде суретке түсуді үйрететін бейне сабақтарды қарап отырыңыз. Львы, поблагодарите близкого человека, который поддерживал вас все это время. Приготовьте для него подарок без всякого повода. Посмотрите видеоуроки по позированию на YouTube. Бикеш, өз қызметіңіздің аясын кеңейтуден қорықпаңыз. Бұл жалақыңызды айтарлықтай өсіруге септік болады. Шешім шығаруға бейім болып, барлық дерлік жетістікке жетуге көмектеседі. Девы, не бойтесь нового расширения сферы обязанностей, смело беритесь за новые вызовы, это существенно скажется на зарплате, решительность поможет добиться успехов практически во всем. Тараза, барлық қаржыға қатысты мәселеңіз шешімін табады, бұл кірісті арттыруға көмектеседі. Жаңа кәсіппен айналысыңыз, ұсақ түйектерге мұқият болыңыз, мүмкіндігінше өз денсаулығыңызды кешенді жоспарлы тексеруді ойластырыңыз. Весы. Решите все финансовые вопросы, это поможет увеличить доход. Не беритесь за новое дело, внимательно присмотритесь к мелочам. По возможности устройте комплексную плановую проверку здоровья. Саршаян. Бүгін шаруасына қолайлығын емес. Оны барынша кейінге қалдыруға тырысыңыз. Бүгін физикалық белсенділік үшін аса ыңғайлы күн емес. Шаршап, жарақат алу қаупі бар.
Скорпионы. Сегодня отличный день для пробных занятий спортом. Чтобы не лениться, купите абонемент. Это отличная инвестиция в здоровье, однако не лучший день для физических нагрузок. Они чреваты значительной усталостью и риском травм. Мерген, жаңа достарға жақсы әсер қалдырыңыз. Болмысыңызды өзгертіңіз, шынайы әрекет етіңіз. Денсаулық пен өмір сапасы тікелей көңіліңізге байланысты. Қатты көңіліңізді түсірмеңіз. Стрельцы. Произведете хорошее впечатление на новых знакомых, будьте собой, ведите себя естественно. Качество жизни и здоровья напрямую зависит от настроения. Не впадайте в меланхолию, порадуйте себя тем, о чем давно мечтали. Тавишка, кейін жағдайды жалғыз қалудан қорықпаңыз. Сізге көмектесетін және сөзбен де, іспен де қолдайтын жандар бар. Ұсыныс жасап, жан сырын ақтаратындар үшін қолайлы күн. Дайын болыңыз. Козероги. Сегодня не лучший день для работы по дому. Сведите ее по возможности к минимуму. В личных отношениях возможны откровенные признания и предложения. Будьте готовы открыться. Сухойгыш. Өткенді ойламай, жағымсыз ойлардан, жаман әдеттерден арылу арқылы өміріңізді жақсарта аласыз. Спортпен шындап айналысуға шешім қабылдаңыз. Жаттығу залына абонемент сатып алыңыз. Водолеи. Можно сделать жизнь лучше, отказавшись от прошлого, негативных мыслей и вредных привычек. Примите решение всерьез заняться спортом, купите абонемент в спортзал. Балықтар. Бүгін спортпен айналысуға тамаша күн. Жалқаулыққа бой алдырмас үшін абонемент сатып алу керек. Бұл денсаулыққа салынған үлкен инвестиция. Жаңа танысулардың арқасында берік достық орнатуға мүмкіндік туады. Рыбы. Не бойтесь остаться одни в сложной ситуации. У вас есть те, кто поможет и всячески поддержит словом и делом. Будьте готовы к тому, что новые знакомства приведут к построению крепких дружеских отношений. Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге қайтадан оралдық. Жаңадан келіп қосылған көрермендеріміз болса, қайырлы таң деп айтқымыз келеді. Төменде тұрған нөмірге хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар, біз сіздердің хаттарыңызды күтудеміз. Және де біздің студияға жаңадан бір келіп жайғасқан қонағымыз келді. Берік Тукошев, остеопат маманына қош келдіңіз біздің студиямызға. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы, рахмет. Шақырғаныңызға рахмет. Я жалпы біздің тақырып, жастық шақ қайда кетіп бара жатыр деген тақырыптың төңірегінде сізді шақырып отырмыз. Негізі қазір сұлулық дейміз, ой, сұлулыққа мысалы әдемі асанка, иә, әдемі бет тәлпет деген сияқты өте маңызды. Маман ретінде сіз қандай ақыл кеңес айтасыз мысалы? От своей работы, наверное, скажу, что очень важно для красоты тела, для красоты лица. Особенно для девушек, для женщин, это является осанка. Если ее не контролировать, мы всегда перегружаем мышцы лица. Этот процесс ускоряет старение, да, перегружает внутренние органы. Естественно, человек теряет свою молодость, ну, уже из-за неправильной осанки, то есть из-за элементарных вещей. Поэтому советую контролировать, следить за своей осанкой, особенно если у вас сидячая работа, стараться сидеть правильно, сидеть на седалищных буграх, а не как мы привыкли сидеть на копчике, то есть сгорбив спину, отпустив голову вперед и так далее. То есть эти моменты очень-очень важны. Жалпы, қандай жаттығу жасау керек осы орайда? Жаттығу, ну, если это на работе и так далее, часто двигаться, каждые 20 минут я рекомендую, даже своим пациентам, близким, каждые 20 минут, ну, именно делать движение. То есть пошевелить тазом, развернуть плечи, там, понаклонять голову. Но эти упражнения должны быть амплитудные, то есть быстрые. Если вы весь день сидели, то не стоит себя резко-резко двигать и так далее. Укреплять мышцы спины, укреплять мышцы, отвечающие за осанку. Это в первую очередь мышцы позвоночника, грудные мышцы. То есть очень-очень важно за ними именно следить. Жалпы, мысалы, ұмыртқаның бұзылуы кейін үлкен бір ауруға ұшырап жатады, сколиоз деген сияқты, иә? Да, верно. Если оны емдейтін бір жолдар бар ма? Разумеется, да. Всегда есть выход. Всегда советую заниматься большой профилактикой, контролировать, потому что если не следить за позвоночником своевременно, лечить его очень долго и дорого, вот я так скажу. Поэтому нужно заниматься. Сколиоз, сутулость, она всегда лечится движением. То есть а операциялар емделмейді, иә? Это всегда 50 на 50. Это всегда риски. После операции можно остаться инвалидом. То есть можно повредить какой-то нервный корешок. То есть это не зависит уже от профессионализма врача. Тут уже как повезет. Но второй момент, это может быть какое-то отторжение. Имплант какой-то может не принять наш организм. И, конечно, лучше избежать операции, не доводить до операции своевременно.
на это обратить внимание. Енді сұрайды, қазақтың тамаш сөзі бар ғой, ауыр беміз деген ше ауырмайтын жолызды дейді, жалпы кезген нәрсенің алдын алу аса маңызды. Бұл ретте жаңағы омыртқаның дұрыс бітпеуі, жаңа дұрыс жұмыс істемеуі деген нәрселер бар ғой, мысалы, көбінесе балаларда да болып жатады. Балалар, жасөспірімдер енді бұл ретте қандай ақыл кеңес айтуға болады ата-аналарға, яғни балаларыңыздың дұрыс жаңағы осанкасы деп жатырмыз ғой, дене бітімі сымбатты болу үшін, әдемі болу үшін. Так, балалардың ең біріншіден омыртқаны бітіретін ол телефон ғой, гаджеттер. Балалар қазір көбінде телефонда отырады, бассейн кейді, баскет қалады, мойынды қинатады и так далее. Ондай болмау керек енді. Мама, папаға не деймін енді? Телефон қысқарту керек, иә, балын занимать ету керек, гимнастикаға апару керек, плавание бар, ол общий укрепляющий. Егер уже дефект болса, оның балаларын уже специализированный жаттығуға апару керек, желательно и так далее. То есть контроль осанки обязательно, баланы үйрету керек. Осанканы дайындау керек, осанка ол былай келіп дүзі болып қалмайсың, оны дайындау керек, обязательно дайындау керек, контроль, укрепление, заниматься ету керек. Ол таңертең тұрамыз ғой, чай ішеміз, ол то же самое, рационда болу керек, жаттығу обязательно, осыз болмайды. Көбінесе мысалы сізге келетін пациенттер деп айтамыз ғой, қай жастағы кісілер? Ол контингент возраст самый ранний, самый разный бізде, алты жастан бастап қабылдаймыз балаларды біз. Мысалы енді там пробежуток болса, ол 11 жастан бастап примерно 30-ға дейін ең көп ұлт уже, то есть помолодели болезни, так скажем. Яғни бұрын енді мысалы шынымен көретін болса, көбінесе үлкен кісілеріңағы бір бүкірейіп еңкейіп сөйтіп жүретініміз, қазір жастардың өзінде бұл нәрсе бар. Бүкіл телефондар бәрі телефон. Қазір жалпы қоғамда бар бір дерттің бір түрі деп айтуға да келеді, иә? Ондай диагноз уже бар, даже текстовая шея дейді, ол басы телефонға кетіп қалған, басатығы кетіп уже текстовая шея дейді. Түсінікті, тамаша. Енді остеопат деп жатырмыз, бұдан бөлек сіз мануалды терапиямен айналысасыз. Бұл енді басын ашып алайық, жалпы бұл қандай нәрсе, не үшін керек, кімге керек, пайдасы қандай? Мануальная терапия – воздействие рук специалиста на позвоночник, то есть тракционное воздействие. Там, если коротко сказать, прохрустеть позвоночник. Да? То есть технически это должно выполняться правильно. То есть мы привыкли сами хрустеть. Встал, потянулся, повернулся, хрустнул. Технически желательно это выполнять правильно. Занимаюсь я с видом этой деятельности с 2014 года. Прошел в прошлом году международную аккредитацию по технике Ашла. И такой момент, что мануальная терапия, лечение руками, с латинского, если. Осы сала бойынша шетелге барып жұмыс деген жоқсыз ба? Шетелден білім алып деген сияқты? Жоқ, ну, предложение болған Германияға, Краснодарға барып жұмыс деген, Қазақстанда қалам деген. Енді бұл қаншалықты қажет? Жалпы қазір сұраныс бар ма осы дүниеге мануалды терапевттің қазақстанда қызметіне? Азаматтар келе ме? Арқан тоқтарлатып берсін, біз айтамыз ғой, мысалы балалар тұрған сол секілді келеді ғой, сіздерге жүгінеді ғой. Келеді, келеді, әрине, постоянно күнде-күнде звондайды, тоқтарлап берші, бірақ профессиональной точки зрения мануальная терапия бір-екі рет жасалады по идее. То есть он қатарлап беріш, қатарлап беріш, күнде-күнде келеді. Подряд. Ондай болмау керек. Сонда ауырсыну сияқты жоқ па? Бір-екі рет, иә, айында бір рет. Бір жылдың ішінде максимум 12 рет алуға болады мануальный терапияны. Айына бір рет деп есептесек, ну, примерно солай. Одан көп болмау керек. Ауырсыну болмай ма сонда осындай қатарлап беріш деп отырған кезде, сонда арқаны қатарлатқан кезде? Иә, қатарлатам. Ауырсыну болмайды, иә? Бұл енді қатарлатудың негізі мақсаты сол қалпына келтіру, дұрыс жұмыс істеу деген нәрсе ғой, елде қалай не релаксация мышц, нервті босатуға, мышцаны босатуға, қанды дұрыс айнатуға, соның цель сондай болып тұрады. Мануальный терапияның именно цель сондай, нервті босатуға, подвижность. Енді берік, келгеніңізге көп көп рахмет. Өзіңіз бір көрермендерге бір ақыл кеңесіңіз ба, тілегіңіз болса жолдасаңыз? Тілек бар, иә. В первую очередь, Рамазан айы құтты болсын. Ең біріншіден, шақырыңызға сізге рахмет. Денсаулықты сақтаңыз, обязательно кішкентай кезінен жаттығу жасаңыз. Барыңызға сәлем, рахмет. Берік мырза, енді біздің студиямызға келіп, келесі сұхбат бергеніңіз үлкен алғысымызды білдіремін. Шынымен де сіздерден мамандар біз үшке қазіргі айтып отырмыз ғой, енді жасарып келе жатқаннан кейін өте қажетті, білікті, білімді мамандар деген секілді. Ең бастысы деніңізге саулық, басыңызға, отбасыңызға амандық тілейміз. Жұмысыңыз шарықтай берсін, табысты бола беріңіз дегіміз келеді. Ал қымбатты көрермен, біз сіздермен кезекті айдарымызды тамашаласақ.
қайырлытан құрметі көрермен, біз эфирге қайтадан оралдық. Жаңадан келіп қосылған көрермендеріміз болса, сіздерге де қайырлытан тілейміз. Бүгін жастық шақ туралы тақырымын талқылап жатырмыз, сондықтан жастарды шақырмасқа болмайды. Бүгін біздің студиямызға Асқаров Ермек Бейбітұлы, облыстық жастар ресурстық орталығының бөлім басшысы. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Саламатсыздар ма? Таңыңыз бе қалай, жақсы жеттіңіз бе бізге қарай деп қой. Бәрі жақсы, кішігірім пробка болды. Енді ол, кептеліс оны міндетті түрде болу керек, өйткені жаңа ауа райын білесіздер, жердің бәрі балшық, езіліп, күмбірлеп, сөйтіп, енді қолайсыз деп. Енді қош келдіңіз дейміз біздің студиямызға, уақыт бөліп арнайы келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жалпы жастық шақ деп жатырмыз, енді мен ойлаймын, жастық шақ бұл кез келген адамның өмірдегі ең бір керемет, ең бір ерекше есте қаларлық сәті. Енді өздеріңіз тікелей осы жастармен жұмыс істейсіздер, жастар ресурстық орталығы деп жатырмыз. Жалпы бүгінгі таңда жастар ресурстық орталығы немен айналысып жатыр, осыдан бастасақ? Бүгінгі таңда біріншіден ол жастарды, жастардың бастамаларын қолдау, біріншіден әртүрлі проекттерін жүзеге асыруға көмектесеміз. Мысалы, мансап орталықтарымен бірге жұмыс жасап, мысалы, палата предпринимателі дейді, қазақша айтылмайды. Сондай жерлермен біз байланыстырамыз жастарды. Көпсі білмейді ғой, мысалы. Және де НИТ санатындағы жастармен жұмыс жасаймыз. НИТ санатындағы жастар дегеніміз ол мүлдем жұмыс жасамайтын, ешқай жерде оқымайтын жастар. Үшіншіден біз волонтерлік қызметпен айналысамыз. Облысымыздағы жастардың, волонтерлердің жалпы қалайтымыз біріктіреміз оларды. Жалпы жастар қаншалықты белсенділік танытып жатыр? Жастардың белсенділігі ол негізі біріншіден бізден байланысты, біздің орталықтан біз қалай жұмыс жасаймыз, жастар да сондай болады дегендей ғой. Біз әртүрлі форматтағы іс-шараларды өткіземіз. Мысалы, жақында президенттік, өңірлік кадрлік резервке іріктеу болып жатыр мемлекеттік қызметке. Біз жастарға сол бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз жалпы облыс аумағында. Жас Project деген бағдарлама бар бізде. Сол бойынша да түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұдан бөлек біз жастарға қалай десем екен, қызықты болу үшін ондай бір мемлекеттік емес бір анандай іс-шараларды өткізуге тырысамыз. Еркін форматтағы, TEDx форматта дейді ғой қазір. Жастардың еркін сөйлеп, мысалы, әрбір мысалы конкурстар өткізіп, ән айтып, би билеп, сол сияқты. Көңіл көтеру. Көңіл көтеру үшін. Иә, шынымен де жастық шақтың негізгі мен ойлаймын мақсаты бұл әрине көңіл көтеру, сол жастық шақтың бір лебін, дүниесін түйсін. Енді сіздер облыстық мекеме болғандықтан, сіздер енді ауыл аймақпен де тығыз байланысты. Қазіргі таңда ауылдағы алыс шалғайдағы елді мекендердегі мына жастардың әлеуетін қалай бағалайсыз? Енді олармен жұмыс істейсіздер ме? Сол жақтарға бару, байланыс ұстау деген секілді нәрсе. Бізде жалпы Шығыс Қазақстан облысы бойынша әр ауданның өзінің жастар ресурстық орталығы бар. Олар сол жердегі жастармен тікелей жұмыс жасайды. Жалпы бізде қазір жастардың саны 14 жас пен 35 жас аралығында ғой. Сондықтан олар әр түрлі жастағы санаттағы жастармен әр түрлі бағытта жұмыс жасайды. Ауылда мысалы көбінде уже үлкен жастағы жастар азайғаннан кейін, мысалы 25 жастан асқан жастар көбінде 25-ке дейінгі жастармен жұмыс жасайды. 14 пен 20 жастағы аралықтағы жастармен бөлек, және 20 мен 25 аралығында. Мысалы ерекшелігіне байланысты. Байланысты, иә. Болады бұл жерде. Бұл жерде әртүрлі үйірмелер бар, спорттық іс-шаралар өткізеді кішігірім өзінің ауылдық, аудандық деңгейлерінде. Жұмыстар жалпы жүргізіліп жатыр, оны әлеуметтік желіден көруге болады. Қазіргі жалпы барлық жұмысты әлеуметтік желіден көрінеді ғой негізі. Жақсы. Енді бағана бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, НИТ санатындағы жастар. Иә, бір жерде жұмыс істемейді, бір жерде білім алып жатпан, яғни былайша айтқанда енді бос жүрген деп айтайықшы, бос жүрген жастардың санаты. Олармен қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Олардың санын азайту бойынша? Олардың санын азайту бойынша біз мысалы мысалы аудандарда НИТ санатындағы жастарды қалай айтсам екен, тапқан жеңілірек, өйткені аз халық, бір-бірін бәрі таниды. Оларға жұмыс табу өте жеңіл. Мансап орталықтары бар әрбір аудан. Кішігірім мысалы слесарь болсын, инженер, кішігірім сондай бір
қайсыған екемі келет, сондай жерлерге жұмыстарға бағдарлап жібереді. Жастарға арналған жұмыстар өте көп негізі. Иә, көп негізі. Әркімнің өзінің екеміне байланысты табылады. Ал қалалық жерде оны біраз қиындау шығар. Ол жерде біраз қиындау, иә. Үлкен саны көп. Иә. Ол жерде біз әрбір немені аралап жүре алмаймыз ғой. Иә. Әрбір үйді немен. Иә. Сондықтан бізде ЦТУ-лар бар. Қалада әрбір КСК-лар дейді ғой. Сол жерде біз көбінде жастарды сол ауданда тұратын жұмыс істемейтін өздерінің бір списоктар болады. Арнайы. Сол бойынша сол жерге шақыртып түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз, қандай жерге жұмысқа орналасуға болады деген сияқты. Жақсы, ендігі бір жұмыстың арнасы, енді келесі, бұл әрине волонтерлықта да өткізуге болмайтын секілді, өйткені бүгінгі таңда еріктілердің ерен еңбек жайында көп естіп жатамыз, иә, көмектесті, қандай жағдай болмасын алдыңғы шепте тұратын жандар десек артық айтқандығымыз емес. Дәл осы еріктілермен жұмыс, еріктілердің белсенділігі бүгінгі таңда қалай? Қазір бізде облыс аумағында 2000-ға жуық ерікті волонтерлер жұмыс жасайды. Жыл басынан бері жалпы 50-ге жуық іс-шара өткізілді. 300 волонтердің қамтуымен ол жерде автоволонтерлік болды. Жолда тұрған азаматтарға, көліктер сынып қалған азаматтарға көмектесіп, әртүрлі мысалы аялдамаларда адамдар аяз кезінде шай таратып, ыстық бауырсақ беріп, сондай жұмыстар болды. Иә, биыл волонтерлері өте белсенді болды деп айтсам болады. Және де бұдан бөлек әлеуметтік осал топтағы, мысалы мүгедектерге, көп балалы аналарға азық түліктерін жеткізіп беруге сондай көмектер көрсетті біздің волонтерлер жыл басынан бері. Мысалы алдыңғы бағыттарда, мысалы қазір қар еріп жатыр ғой, су басып жатыр. Мысалы Семейдегі оқиғанда еске түсіруге болады, Семейде де су алып қалған жағдайы бар. Негізі сол тұрғыда мысалы волонтерлердің қандай жұмыстары атқарылады? Бізде қазір волонтерлер Өскемен қаласында, жалпы бүкіл облысымызда сақадай сай дайын, әртүрлі кез келген уақытта көмектесуге дайын деп айта аламын. Жақсы, рахмет. Енді соңғы сауал болсын, кешірім өтінем. Жастармен тікелей жұмыс істейсіз, көріп жүрсіз, қаншама жастар алдарыңыздан өтеді. Енді бүгінгі жастардың келбеті біздің жастарға не жетіспейді, және қандай бір ерекше біздің жастар осындай деп атап өтетін бір қасиеттер бар бүгінгі таңда? Жақсысында жамандай дейді. Мағжан ақынның бар ғой, мен жастарға сенемін, арыстандай ебатты, жолбарыстай қайратты дейді. Бекер айтылмаса керек осы сөз. Жастар елдің болашағы болғаннан кейін оларға артылған үміт, сенім деген зор. Иә, өте дұрыс айтасыз. Еліміздің президенті өзі жастар біздің болашағымыз деп әрдайым айтып отырады. Сол себептен мен барлық Қазақстанның жастарының атынан айта алмаймын, тек облысымыздың жастарымыздың атынан айта аламын. Біздің жастарға қалай айтсам екен, қазір бір жағынан жақсы активный жастардың көбейіп келе жатыр бізде. Олар әлеуметтік желілерден көптеген біздің іс-шараларымызды көреді, сол арқылы бізге қосылады, сұрайды, қалай сіздерге кірсек болады, қалай көмектессек болады әртүрлі. Ол жағынан қалай айтсам екен, жастардың біздің қатарымызға қосылуы бізге өте жақсы. Атсалысып, белсенділік танытып жатады. Ол жағынан дамып келе жатыр жастар. Ал егер жаман жақтарын айта алмаймын мен негізі. Жоқ, жарайды. Ол мен ойлаймын біздің жастардың ішінде жаман жағы жоқ. Жылынып тұр негізі жастар қазір. Алдыға көзінде оты бар, бойында рухы бар, жүрегінде жалыны бар азаматтардан, жастардан тұратын болады. Негізі қай жерде де жастарды көреміз ғой, волонтерлердің қай жерде болмасын. Иә, студенттерде, әр жерде жастар. Өте тамаша. Енді Ерлан, біздің студиямызға келіп алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Шынында Ермек, кешірім өтінемін, Ерлан деп қоямын, қателесіп кеттім. Сізді жасырып ондай. Жалпы иә, біздің студияға келгенге алғыс білдіреміз. Жаңа айттық қой, жастардың еңбегі, жастардың бүгінгі таңдағы бейнесі, ол енді өздеріңіздей азаматтардан көрініс табады. Сол себептен жұмыстарыңызға табыс тілейміз, сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта енді өздеріңіздің жақсы жастарға арналған осындай керемет шаралар, тағы да ерекше бір форматтағы дүниелерді күтетін боламыз. Келгеніңізге көп көп рахмет. Ал біз эфирді ары қарай жалғастырамыз. Назарларыңыз тек қана бізде болсын.
қуанышты таңдарда жанымда бол. Жабырқаған кештерде, ерке самал ескенде, көңілден бұл көшкенде жанымда бол. Жанымда бір болсаң, жарық нұрың болам. Түгілген нұр болсаң, қызыл гүлің болам. Келберген гүл болсаң, жесіз күнің болам. Шуақты күн болсаң, тыныш түнің болам. Жанымда бол. Намысыңды жанысам, қорғаным деп танысам, жанымда бол. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге оралдық. Жаңадан келіп қосылған көрермендер болса, қайырлы таң деп тілейміз, күндеріңіз сәтті өтсін. Ал біздің студиямызға тағы да келіп жайғасқан қонағымыз келіп қалды. Низамеддин Шыңғыс, грек-рим күресінен республика чемпионы, және де Әли Әлиханов, жоғары оқу орнының белсендісі. Қош келдіңіздер біздің студиямызға. Сәлеметсіздер ме, рахмет. Таң көңіл күйлеріңіз қалай? Жалпы бәрі жақсы ма, аман есен жеттіңіздер ме? Көктемнің бір 12-ші күні қалай өтіп жатыр? Негізі өте жақсы, бәрі жақсы, шүкір. Қыс артта қалды, иә? Иә, қыс артта қалды. Ай, шүкірден шығыс артта қалды. Жақсы, тамаша. Енді бүгінгі тақырып біздің жалпы жастық шағы жайында жатыр, жастар жайында әңгімелесіп жатырмыз. Енді сіздердің алдарыңызда да белсенді жастар келіп кетті. Енді өздеріңізбен жақын танысып отырсақ, иә, сіздер қаламыздағы жоғары оқу орындарының студенттерісіздер, мамандықтар жаңа жергілікті мемлекеттік басқару деп жатырмыз. Енді осы мамандық таңдау мәселесінен бастайықшы. Қазіргі таңда мінекей көктем мезгілі, қазір осы наурыз айында қателеспесем, ұлттық бірыңғай тестілеу болады мектеп түлектерінде. Мамандық таңдау мәселесіне келген кезде сіздер мысалы не нәрсеге көбірек мән бердіңіздер? Жастарымыз шатасып жатыр, иә, негізі мамандық таңдау. Қалай мамандық таңдауға болады дегеніңіз, неге осы мамандықты таңдадыңыздар сіздер? Содан бастайықшы. Мысалы мен өзім айтатын болсам, мен негізі спорт мектебінде оқығам, өзім олимпийский резерв мектебінде. Бізде енді былайша айтқанда көбінесе солай жаттықтырушыларды, тренерларды бүкілін соларды дайындайды ғой. Мен енді өзім мемлекетке қызмет еткім келді, соның бәрін өзі бала кезден соған қызыққан соң осыны таңдадым. Енді мен расын айтайын, мен дүние жүз тарих және құқық пәндерін тапсырғам ЕНТ-дан, ОБТ-дан. Бірақ өкінішке орай ол жерден енді 75 балл жинай алмай қалып, юристқа түсе алмай қалып, география, математика төлем ақы төліп, тағы бір ЕНТ тапсырып,
келу бал жинап сөйтіп кеткен болатын. Сосын белсенділіктің арқасында қазір бұйыртып енді ректор грантында оқып жатырмын. Тамаша. Әлі сіз өзіңіз бұл сұраққа қалай келдіңіз? Мен жалпы бала кезімде мемлекеттік қызметке қызықтым. Өзім ең алғаш осы ОБТ мәселесіне келген кезде мемлекеттік қызметкер болу қалай болуға болады барлығын зерттедім. Соның арқасында осы мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығы бар екенін білдім. ВКУ-да осы біздің оқып жатқан университетімізде. Сосын география математика пәнін таңдап, осы мамандыққа тегін направленно дайындалып түстім. 9-шы корпуста оқисыздар, иә? 9-шы корпуста мен де оқыған болатынмын. Тамағым сағынып қалды негізі 9-шы корпустан. Өте шынымен де бір есте қалды. Ежіңе айтып отырсың, бұл студенттік өмір жастық шақ ең бір керемет тәтті кезеңдері ғой жалпы адам баласының. Екінші курс дедіңіздер, иә? Екінші курс. Енді бүгінгі таңда жаңағы айттық, салыстырмалы түрде мысалы мектеп өмірі мен студенттік өмірдің айырмашылығын, аражігін бір сезініп жатырсыздар ма? Студенттік өмірдің артықшылығы бар ма екен? Жалпы барлығымыз есебіге асығамыз ғой, бірақ сол есебінің қаншалықты қазіргі таңда бейнесін түсініп жатырсыздар ма деген. Енді есеп, енді бала кезден есеп студенттік өмірге тезірек аттанып енді бітіріп жұмыс істесе деген арман болады ғой мектепте оқып жүргенде. Бірақ уақыт өте келе түсіне бастайсың, мектеп оқып тыныш тамағыңды ішіп жүрген дұрыс екен. Ешқандай уайым жоқ, қайғы жоқ. Уайым жоқ, қайғы жоқ ешқандай. Тынышқанда мектебіне бардым, үйге келдім, жаттым. Одан басқа артық уайым жоқ. Бірақ бізде өте бір жақсы нәрсе бар университетте. Мектепте біз бір мамандыққа қызығып қана жүрсек, бізде университетте мысалы мемлекеттік қызметкер оқып жатырмыз ғой сол мамандыққа. Бізде көбінесе осы мамандық бойынша теориялық практикалық жұмыстар жүргізіледі. Көбінесе қаланың әкімі Жақсылық Омармырзамен әрдайым тығыз байланыстамыз, әрдайым кездесулер өткізеді. Және мемлекеттік істер жөніндегі агенттік бар ғой. Сонда бізде Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы бар. Сонда бізде жас мемлекеттік қызметші деген қалай айтсам болады, курс секілді бар. Бізде университет сонда қазір оқуға жіберді. Сонда оқып жатырмыз. Жалпы болашақта қандай бір салада өзіңізді көре аласыз? Енді мемлекеттік басқару мамандығында оқып жатқаннан кейін мемлекеттік салада көремін өзімді. Әр кез келген солдат генерал болғысы келеді дейді ғой. Бізде жоғары премьер-министр, парламентке барғымыз келеді жұмысқа. Және соған еңбек етудеміз. Бірақ осы сала мемлекеттік қызметті өздеріңіз көресіздер, соған тікелей байланыстырасыздар. Мысалы сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Мысалы мен спортты онша қатты біле бермеймін. Және грек-рим күресінен республика чемпионы деп оқып қалдым. Бірақ негізінен өзім грек-рим дегенді елестетсем, гладиаторлар бір шайқасын көремін да. Негізі ол қандай күрес, маған түсіндіріп кетсеңіз. Негізі былай айтайын, еркін күрес деген не екенін білетін шығарсыз. Еркін күрестің көп айырмашылығы жоқ. Еркін күресті аяқтан ұстайды, аяқтан шалады деген секілді ондай біраз бар. Ал грек-рим күресінде белден жоғары ғана, қолмен ғана күреседі. Сол айырмашылық. Сол жағынан ба? Неге грек-рим деп қойдыңыз? Грек-римдер күресі. Жоқ, негізі оны толықтай былайша айтқанда қолмен күреседі ғой. Еркін күресте енді өз айтып тұр еркін деп. Грек-римде иықтың күші, қолдың күші, енді аяқтың күші керек, аяқта тұрып, итеріп күресу үшін. Енді бәлкім енді атауының негізгі шығу тарихына келетін болсақ, мен ойлаймын бұл грек-рим деп жаңағы өзіңіздің гладиаторлармен де тікелей бір байланысы бар. Ол кезеңде де жаңағы бір өзінің күшіне, өзінің бір ерлігіне, білек күшіне тағы ақыл айласына сенген ғой. Дәл сол секілді грек-рим күресінің де бір артықшылығы осында жатыр. Енді студенттік өмірдегі белсенділікке келейік. Жалпы оқу енді ол өз жөнімен, ол оқу керек, жаңағы диплом алу керек деген. Бірақ енді студенттік шақта тек қана оқумен шектеліп қалуға тағы болмайды, иә? Жалпы бұл ретте өздеріңіз не айтар едіңіздер? Мысалы, иә, дұрыс айтасыз, жалғыз оқумен ғана шектеліп қалуға болмайды. Мысалы, мен өзім біздің жоғарғы оқу орнында университеттің парламент төрағасымын және орысша айтқанда комитет по делам молодежи дейді ғой. Өзім факультетімнің сом төрағасымын. Енді басқа факультеттермен байланысып біз ылғи енді ақша жиналып болсын, декандармен бірге ақылдасып, ақша жиналып балалар үйіне барып тұрамыз. Мысалы осы 8-ші наурызға қарсы Үміт балалар үйіне барып шықтық енді. Сондай көп деген енді айналысып тұрамыз енді, былайша айтқанда благотворительность дейді ғой. Яғни біздің бүгінгі тақырып мысалы жастық шақ қайда кетіп бара жатыр. Мысалы үлкен кісілерден естіп жатамыз, мен жас кезімде осындай болғанмын деп әттең деген естіке салатын кездер өте көп. Мысалы сіздердің ойларыңызша жастық шақ қайда кетіп бара жатыр?
Енді мысалы өздеріңіз жастасыздар ма? Жалпы сезінесіздер ме жастық өтіп бара жатқан әлде? Енді бірақ сіздер де енді маңызды шағы сіздерге қалай жатты? Жастық шақ сезіледі. Қазір бізде энергиямыз көп. Әртүрлі істермен айналысамыз. Мысалы университеттен бөлек те әртүрлі тренировкалар бар, курстар бар, соларға жазылғанбыз. Оның барлығына энергиямыздың жетуі осы жастық шақтың бір көрінісі деп ойлаймын өзім. Қай уақытқа дейін созылады деп ойлайсыз? Енді жаңа белсенділік деп жатырмыз, осы орайда бір сауал туындайды. Осындай үнемі белсенді болып жүру үшін, үнемі тонуста деп айтады ғой, тонуста жүру үшін деп айтады қазір. Не істеу керек жалпы мысалы? Белгілі бір күн тәртібі бар ма жоқ? Белгілі бір осындай тамақ жесең осындай күнде белсенді болып жүресің бе деген әлде бір енді бір құпияларыңызбен бөлісіңіздер жалпы. Үнемі жан жақтылық қой қазір айтамыз. Жан жақтылық қажет. Осы жан жақты болып жүру үшін жастарда бойынан қандай бір қасиеттер табылу керек? Енді қазір айтады ғой, қазіргі жастарды у молодежи есть все возможности, да, қазір енді сондай заман ғой, расында да біздің қолымызда бәрі бар. Енді бұрынғы кезде енді анда мысалы сондай мен оқыған спорт мектепке түсу қиын болды кезінде, өйткені ол жерде отбор деген қиын болды. Қазір бүкілінде мүмкіндік бар, бүкіл істей алады. Енді мен ойымша, мен өзімде ондай бір күн тәртібі жоқ. Мен таңертең тұрамын, өзім рахметімді айтып, шай ішіп, енді қазір ораза болған соң оразамызды ұстап жүрміз. Рахмет, әмин. Тұрамызды енді балалармен жиналамыз, звондасамыз, ақылдасамыз, бүгін не істейміз. Енді көбінесе солай өтеді. Енді бір бітіп, ертеңге өсіп, таңғы сегізде тұрып, ертең әжде болу керек деген бізде ондай жоқ. Таңертең тұрамыз, асықпай бәріміз ұйқыдан, соны ақылдасамыз не істейтінімізді сол күнгі. Және бізде жастар үшін комитет өзіміздің факультет бойынша мысалы бір ай бойынша өткізілетін іс-шаралардың списігі тұрады, сол бойынша бекітіліп қойды, сол бойынша да дайындалып жүреміз алдын ала. Өте дұрыс айтасыздар, қазір енді барлық мүмкіндіктер бар, сол мүмкіндіктерді дұрыс пайдалана білу ғана керек секілді. Ең басты жастарға енді Әли, мен сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз, біздің студиямызға келіп, алтындай уақыттарыңызды бөліп, бізге бірер мен тапқаныңызға өте қуаныштымыз. Шынымен үлкен белсенді, мен білемін, мен мысалы мен студенттік шақта белсенді болғам жоқ, бірақ белсенді студенттердің қаншалықты уақыт артығыз екендігін мен білемін, араласып көргеннен кейін. Сол себептен де рахмет сіздерге, сәттілік. Енді біздің көрермендерге, облыс тұрғындарына бір таңғы тілек болса, айтар сәлем жолдасаңыздар болады деген секілді. 12 айдың төресі осы Рамазан айының келуімен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, таңдарыңыз берекелі болсын. Рахмет. Сіз айтпайсыз ба? Жоқ, мен өзім досым, сөзіме басынам. Жақсы, келгендеріңізге көп көп рахмет. Сізді болашақта премьер-министрдің орнынан көреміз, көретін боламыз. Біз енді ана мемлекеттік қызмет болған соң әр салаға дайынбыз ғой. Иә, әрине, міндетті түрде. Ең басты сол бойыңыздағы дәл қазір осы бір қасиеттеріңіз бар ғой, құлшынып тұрған көздеріңіз, оттарыңыз сол сөніп қалмасын деген тілек біз тек қана. Сендерге сау болыңыз, отбасыларыңыз амандық тілейміз. Ал қымбатты көрермендеріміз, кезекті бір айдарымызды тамашалайық. Отағасы Асылхан Төлегенұлы домбыра класын бітірген кәсіби музыкант. 25 жылдық тәжірибесі бар ұлағатты ұстаз.
Бірнеше аспапты еркін меңгерген әке балаларын да музыкаға бағыттаған. Отбасылық ансамбль кез келген жиын тойдың сәнін келтіреді. Папам қолына домбыра алып, айжаным, асылжаным деп ән айтқанда біз қарап отыратымыз тыңдап папамның әнін. Ол кісі мен марқұм болып кетті. Сол әкемнен қалған шығар деп ойлаймын. Жаңа баянды үйрендім, гитара тартып үйрендім домбыра бітіргеннен кейін. Ямаха, пианино сияқты инструменттерді өзім тартып білгеннен кейін, соны балаларға да міне осы күнге дейін ақырындап үйретіп келе жатырмыз, қолымыздан келгенше. Үйдің үлкендері шертпелі аспаптардан бөлек, сақпан, үшбұрыш пен асатаяқты меңгерсе, үш қызы кәнігі домбырашы. Солардың бірі Гүлназ Төлегенова. Аграрлық университеттің техникалық мамандығында білім алатын ол, 13 жасынан төл аспапты жанына серік еткен. Әкем көптеген инструменттерді ойнайтынын көрдім. Өзім қызыққанымды әкем байқаған соң, мен де сол жаққа қартай бейімдеді. Домбыраға мен тек қана хобби ретінде ғана емес, өзімнің болашақ екінші мамандығым ретінде де қарағым келеді. Көптеген мүмкіндіктер, көптеген үлкен сахнаға шығу осы домбыраның арқасында болады деген үміттемін. Гүлназдың ұстазы Гаухар Сармантаева жастардың ұлттық өнерге деген құрметін оң бағалайды. Айтуынша студенттердің саз аспабын үйренуге деген ынта ықыласы жоғары. Тіпті Астана маңындағы ауылдардан келіп, арнайы үйренетіндер де бар. Осы салада жұмыс істеп келе жатырғаныма 15 жыл болды. Сол 15 жылдың көлемінде мына тәжірибеге салғанда мен айталам, қазіргі жастардың мынау өнерге деген соның ішінде өзіміздің қазақтың домбырасына деген қызығушылығы өте қуантады мені. Асылхан Төлегенұлы ұлттық өнерге отбасын ғана баулып қоймай, ауыл мектебінде тегін домбыра үйірмесін ашуға мұрындық болған. Бүгінде үйірмеге 20 шақты оқушы қатысып, ұлттық аспапты меңгеріп, халықаралық жарыстардың жүлдегер болып та үлгерген екен. Бүгін дайындық барысына дөп түсіп біз кеттік ендеше. Жас маман болып келіп осы жерде домбыра үйірмесін аштық. Кішкене жұмыс жасадық. Ол кезде заманның қилығы кезең дейді ғой, домбыраның жетіспеушілігі болды. Одан кейін бір мәне себептермен домбыра үйірмесі жабылып, міне бертін келе қайтадан осы балалардың бойына ұлттық дәстүрді насихаттаймыз деп, міне қазір мектепте ата-аналар болып, музыка пәнін қолдап, пәнін мұғалімін қолдап, домбыра бер бол кісіге. Бұл біз үшін үлкен жеңіс деп ойлаймын, себебі балаларымыз телефонға емес қазір мынау әлеуметтік желіге емес, керісінше домбыраға, ұлттық салт дәстүрге бет бұрып, соған әуес болып келе жатыр балаларымыз. Ән күйдің құдіретін танып, қастер тұтатын азаматтар барда домбыра шанағынан күй төгіле бермек. Шәкіровтер отбасы соның бірден бір дәлеліндей. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге оралдық. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Бүгін наурыздың 12-сі. Күндеріңіз сәтті өтсін. Жаңадан келіп қосылған көрермендеріміз болса, күндеріңіз шуақты уақыты болсын деп тілегіміз келеді. Ал біздің студиямызға тағы бір қонағымыз келіп қалды. Ләйла Тілеубековна, облыстық студенттер альянсының атқарушы директоры. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Сәлеметсізбе, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Осы орайда комплимент жасағым келіп тұр, Мирас. Өте құлпырып отырсыз. Рахмет. 8-ші наурыздан кейінгі бір атмосфера. Жалпы шынымен де айтамыз ғой, әйел адам құлағымен жақсы көреді деп, бір эфирдің алдында бір сендер де айтып қой деген жоқ. Досжан да айтпайды ғой. Әдемі сөздер айтып жаңағы эфирдің жақсы өтуіне, сәтті өтуіне бір тілегіміз деп айтамыз. Енді келгеніңізге рахмет. Бірінші кезекте уақытыңызды бөліп, иә. Енді облыстық студенттер альянсы деп жатырмыз ғой. Жалпы осы альянс немен айналысады? Негізгі мақсатына тоқталсақ. Қазіргі кезде Қазақстан студенттер альянсы біздің Қазақстан бойынша барлық облыстарында бар, филиалдары ашылған. Және де мен соның атқарушы директоры болып тағайындалдым. Және де біздің ісіміз, және де біз не істейміз дегенде ғой. Көбінесе жастармен жұмыс ол біріншіден әрине. Және де жастармен жұмыс жасағанда олардың құқықтарын қорғау біріншіден. Көбінесе қазіргі кезде таза сессия деген әртүрлі акциялар жүріп жатыр әр университетте. Соны қадағалау, және де студенттермен жұмыс жасау, сосын кездесулер өткізу, ол әрине бірінші кезекте тұрады бізде.
Қазіргі мысалы қоғамда жастардың қызығушылығы қаншалықты артуда? Қазіргі кезде жастар белсенді болып табылады. Ол әрине жақсы. Біздің президентіміз айтқандай, біздің еліміздің болашағы ол жастар. Және де соған орай жастар белсенді болғаны ол әрине жақсы. Әртүрлі осында жобаларға қатысып, Қазақстан болашағы үшін атқарып жатқан жұмыстары әрине олар жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Ясно, мен жастардың белсенді болуы аса маңызды деп жатырмыз. Елдің болашағы, мемлекеттің болашағы үшін аса маңызды бір дүние болғандықтан. Бүгінгі таңда, енді сіз жаңа айтып, жастар альянсында жұмыс істейсіз, жоғары оқу орнында белсенді. Жалпы, осы белсенділік, белсенді болу үшін не керек? Ең бірінші кезекте жастардың бойынан қандай бір жақсы ізгі қасиеттерді көруіміз керек? Сіздің ойыңызша. Белсенді болу үшін ол әрине әр адамнан өзі байланысты. Егер талпынысы болса, болашаққа деген көзқарастары уже нақты болса дегендей, әрине адам белсенді болады, өз болашағы үшін жұмыс істейді. Және де белсенді болу үшін немесе қандай адам белсенді болады, нақты өз өмірінен не алатынын білетін адам ол әрине белсенді болады, болашаққа деген көзқарастары нақты болса, ол әрине жақсы болады. Ал енді жұмысыңыз туралы тағы да естігім келіп отыр. Қиыншылықтары, артықшылықтары қандай? Жұмысым туралы, негізгі жұмысым ол Шығыс Қазақстан техникалық университетінің, мен жастар ісі жөніндегі комитетінде жұмыс істеймін. Жастар ісі жөніндегі ректор кеңесшісі болып. Және де қандай қиындықтар бар дегенде, ол әрине студенттермен жұмыс жасаған кезде қанша адам бар, сонша да мінез бар дегенде ғой. Әрине студенттермен, негізі адамдармен жұмыс жасау оңай емес. Оларға бір психология керек дегенде. Иә, психологиялық талпыныс дегенде. Соларды көтеру, мотивация беру, ол бір жағынан қиын десем де болады, потому что әртүрлі адамға подход бөлік болу керек. Соларға мотивация беріп, қатысындар, осыны істейдер, ананы істейдер дегенде біздің негізгі жұмысымызға кіреді. Мысалы, мен жастар дегенде тек қана белсенділік дегенде естіп жатамыз ғой, бірақ алайда белсенді емес жастар өте көп қой. Сол туралы не айтасыз? Мысалы, қазіргі қоғамда ол да бір үлкен проблема ғой негізі. Негізі, иә. Студенттік өмір ол оқу ғана емес қой. Студенттік өмір деген ол белсенді қатысу, болашақта сондай моменттерді еске алу деген ғой. Және де жастардың көбісі деп айта алмаймын, бірақ жартысы сабақпен ғана айналысады. Ол менің ойымша бір жағынан дұрыс емес та. Бірақ сабақпен бірге әртүрлі іс-шараларға қатысуға да болады. Уақытты тайм менеджмент деген нәрсе бар ғой. Сондайға назар аударып, әртүрлі шараларға, өзінің дамуына уақытын бөлсе, ол әрине де болашақта соған көмектеседі. Бүгінгі біздің тақырып жастық шақ қайда кетіп бара жатырмыз, куда уходит молодость. Как вы думаете, вот жастар қазіргі кезде өздерінің бір белсенділігін танытпаса, үлкен өмірге аяқ басқан кезде, мысалы, 35 жастан ары қарай деп айтып жатамыз ғой. Сол кезде өкініп қалатын кездері болу мүмкін бе? Меніңше, әрине, осындай 35 жастан кейін еске алатын сәттері болмаса, сосын мен өмірімде не істедім, қандай мақсаттарға жеттім деген сұрақ туындайды. Ал олар сосын осы сұрақтарға жауаптарын таба алмайтын болады. Менде өкінетін сәттері болатын шығар. Жастардың жалпы айтып жатырмыз, жастық шақ қайда кетіп бара жатырсың деген дүние, білмеймін, менде бір терең бір депрессия алып барады. Бірден бір түңдегі қалып баратын секілді. Бірақ енді өте дұрыс айтасыз, жастардың жан жақты белсенді болуы аса маңызды. Студенттік өмір, өйткені ол бірақ рет берілетін шақ қой. Бір төрт жыл кезеңде барынша жаңағы оқуын да оқып, енді мысалы сессиядан да оқылап, жаңағы әртүрлі бір қызық шақтар болады. Сабақтан да кешіп, ұйықтап та қалып, тағысын тағылар деген секілді. Осының барлығы адамға бір жақсы естеліктер сыйлайтын секілді. Енді жаңа деп жатырсыз, бұл бір жастардың бір
белгілі бір бүлігі бар деп айтамыз, ештеңеге аса зауқы жоқ, я сабақ оқысы келмей жетеді, я студенттік өмірде белсендемін. Я мысалы депрессияға ұшыраған жастар көп қой. Бұндай жастармен жұмыс істей тұрмын жалпы оларды, мысалы жаңа айтқандай, жақсы жаққа қарай бейімдеу, үйрету, мысалы дамыту, жаңағы ештеңеге қарамайтын жастарды бір тартып, жүріңдер бізбен бірге болыңдар деген секілді бір жұмыстар жүргізіледі ғой. Әрине, біздің университетте, мысалы келтірсем, психологиялық разгрузка кабинеті бар, соған жазылуға болады. Және де студенттерде әртүрлі мәселелер болған кезде, или қиындықтар болған кезде олар әрине бізге келіп, сол қиындықтар проблемаларын туралы айтады. Және де біз сонымен көмектесуге тырысамыз әрине де. Сабақ болса да, мысалы, студенттерді жинап, олар бір-біріне көмек көрсетсін дегенде ғой. Және де психологымыз бар, ол да көмек көрсетіп, сөйлесіп отырады студенттермен. Студенттер жалғыз қалмайды деп айтсам болады, көмек көрсетіледі. Қажет дүние секілді менің жаңа айттыңыз ғой осындай. Өйткені көп студенттер отбасынан несінен жырақта жүреді, мысалы ауыл аймақтан келген жандар, басқа қалалардан келген студенттер бар. Енді басқа жерде, басқа қалада бір қолдау таппауы мүмкін, мысалы бір өзінің басқа айғысы бар, проблемасы бар. Қазір өзі студенттік өмірде бір негізгі проблемаңыз, сессияңды жаба алмау, оқу ақысын төлей алмау қалып, болмаса бір сабақтан балын нәшер болып қалып, тағысын тағылар, қызын тастап кетсе, тастап кетті деген проблемалар ғой. Негізі, мен студенттік өмірдің енді мен аса бір ауырпашылығын білмеймін, бірақ дегенмен де сондай болып жатқан кезде кейбіреулер ата-аналарына барып жүгіне алмайды, достарына айта алмаған жағдай, жаңағы айтқандай, мысалы мамандарға өзінің проблемасын айтып бөлісіп, қолдау тауып жатса, ол нұр үстіне нұр болар. Керісінше, жаңағы жастардың бір сенімі артады, жоғары оқырына деген, сол жерде мамандарға деген махаббат өспеншілігі оянатын секілді меніңше. Өте дұрыс айтасың, Мирас. Жалпы жастарды әр жерде де көріп жатамыз ғой. Мысалы, қай жерде қандай студенттер бар екен, сіздер қалай білесіздер? Мысалы, ана студентті тарту керек, мысалы, ана студент бейімделмей жатыр деген сияқты қалай білуге болады? Негізі студенттерді білмейміз осындай сапарға, бірақ та өзінің белсенді көрсететін студенттерді тартуға тырысамыз әрине. Бірінші курстағы студенттер келген кезде соларға осындай активистік белсенді өмір туралы айтып, соларды әрине тартамыз. Сосын уже әрі қарай қара келе, әртүрлі іс-шараларға да оларды тартуға тырысамыз. Осылай белсенді болып, әрі қарай біз секілді үлкен жетістіктерге жетсін дегенде ғой. Енді бұл жерде бір анандай сүзгі секілді бір дүние бар секілді, бірінші курсқа келеді, мысалы енді бірінші курстан әрі қарай ілініп үйреніп кеткен әрі қарай жалғаса береді. Екінші курс, үшінші курс, төртінші курсқа дейін осындай белсенді жаңа көздеріңіздей қатардан қалмай жүретіндер бар. Ал енді бірінші курста сол белсенділігі қалып қойды, іштен келеспеген адам сол күйі сол сабағын оқып қана жүре береді деген секілді. Енді бұл да бір қалай айтамын, автомат түрде жүретін дүние ғой. Яғни барлығын шынымен де қолынан жүріп, құлағынан тартып алып келе алмаймыз. Еркіндік бар, демократия бар деген секілді, әркім өзінің көңіл қалауымен жүреді деген секілді. Жақсы, Лейла, рахмет енді сізге бір келгеніңізге, осындай уақытыңыз бөліп, Дайла, мен бәрін астырдығын айтай, шатастырып отырмын, Лейла, маған бәрі бірдей секілді. Бір таңғы тілек өзіңіздің жылы лебізіңіз болса, біздің көрерменге айтамын деген. Осы келіп жатқан күндеріңіз сәтті өтсін, және де осы көктем сізге тек қана бақыт пен қуаныш әкелсін деп айтқым келеді. Иә, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Сіздің де жұмыстарыңыз оңға бассын деп айтқымыз келеді. Әрине, жастар алдыңғы қатарларда жүре берсін, жастарды осылай тарта беріңіздер, белсенді бола берсін. Яғни біздің болашағымыз десек те жастардың қолында ғой. Ал біз құрметті көрермен эфирді ары қарай жалғастырамыз. Назарларыңыз тек қана Алтай таңы бағдарламасында болсын. Он шасыр цирк артисы Таисия Демидованың әуеде қалыптап жасаған ерекше өнерін Монте-Карлода өткен 46-шы халықаралық фестивалінде қазылар алқасы жоғары бағалап, қола жүлдені жеңіп алды. Бұл әйгілі Оскар кино марапатымен тең түсетін цирк өнеріндегі ең беделді марапаттардың бірі. Бұл ең беделді фестивальдердің бірі. Оған қатысудың өзі өте қиын. Осы жолы 13 мемлекеттен 80-ге жуық цирк әртісі сайысқа түсті. Қола жүлдені ұтып алған кезде қатты қуандым. Өзімді тіпті бақытты сезіндім. Болашақта Канададағы Дюс
Солей циркінде жұмыс істегін келеді. Таисияны 5 жасынан цирк өнеріне баулыған Ольга Демидова. Ол Таисияның анасы әрі жаттықтырушысы. Бұл салада 30 жылдан бері қызмет етеді. Цирктің жас артысын Монте-Карлодағы байқауға қатысуға себепкер болып, бір жыл бой үздіксіз дайындаған. Өткен жылы фестивальге өтініш бердім. Кейін қызымды осы байқауға шақырды. Екі қойылым көрсетті. Таисия Хула-Хуапа мен Эквилибр нөмірін көрсетті. Бұл қойылым өте күрделі. Техниканы аса қажет етеді. Бүгінде Қазақ мемлекеттік циркінде 214 адам жұмыс істейді. Оның 120-сы цирк әртісі. Барлық халықаралық фестивальдерде біздің әртістеріміз жүлделі орын алып жатыр. Ол жағынан қола болсын, алтын болсын, және Таисия қызымыз осы 90 айында өткен жылдың Твер қаласында өткен балалар арасындағы фестивальде гран-при бас жүлдені жеңіп алған болатын. Соның арқасында Монте-Карлоға шақыртып алып, осылай біздің әртістеріміз Қазақстанда ішкі нарық демек бүкіл әлемдік деңгейде қазақ цирк өнерін көрсетіп, Алматы циркін Қазақстан туымен шығып жүрген әртістеріміз бар. Айта кетейік, өткен жылы Алматы циркінің әртістері алғаш рет Бейжің халықаралық акробатика мектебінде және Ресей театр өнері институтында кәсіби біліктілігін шыңдап қайтты. Сондай-ақ соңғы 35 жылда алғаш рет цирк ұжымы Душанбе мен Тбилисиде өнер көрсетті. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге қайтадан оралды. Күндеріңіз сәтті болсын. Бүгін біз жастық шақ туралы тақырыбын талқылап жатырмыз. Және де бұл тақырыпқа арнайы шеф-бомбар маманы шақырған болатынбыз. Біздің алғашқы қонағымыз келіп қалды. Яғни Владислав Коркишко, извините, что... Здравствуйте. Шеф-повар. Добро пожаловать в нашу студию. Как у вас настроение? Все хорошо, благодарю. Как вы считаете, вот у нас сейчас тема, куда уходит молодость? Как можно связать с едой эту нашу вот молодость? Как вы считаете? Ну, думаю, что напрямую еда связана с нашей молодостью. Mm-hmm. То, что мы едим, это и есть мы, да? Да, мы можем помолодеть, когда даже кушаем вкусную еду. Это отражается на нашем настроении. Согласен, совершенно верно. Расскажите про себя, про свою работу. Я работаю шеф-поваром сейчас уже. У нас доставка еды, занимаемся выездными мероприятиями, кейтерингом. В общем, кормим людей во всех смыслах. Вот я в Инстаграме видела, вы за границей были. Вот как вы можете распределить еду за границей, в Казахстане? Какая вам еда больше нравится? Еда вкусная везде, но в каждом своем регионе есть свои особенности. Да? У нас своя еда в плане того, что даже регион холодный, то есть кушаем много мяса. Там, где я бываю в теплых краях, допустим, мяса мало кушают, потому что очень жарко, то есть климат другой, фрукты другие, ну и само по себе кухня и питание тоже другое. Uh-huh. А вот какие вам блюда нравятся, например, готовить? Какие вы блюда прям влюблены и хотите каждый день, например, видеть на своем столе? Последнее время к фруктам и овощам больше я пристращаюсь. Как это, бы, наверное, из-за весны. Но наши национальные, то есть мясо козы, бишбармак, то есть это все любим. Тоже очень это мы любим. Это все наши любимые баранины, шашлыки, а мясо. А вот когда вы были за границей, вы скучали по бишбармаку? Ну да, было дело. Все равно наша национальная кухня, она несет себе свои характеристики, особенности. Вот как вы считаете, куда уходит молодость? Вам сколько лет, например? Мне 34 года уже. Я даже забываю свой возраст. В глубине души я себя чувствую очень молодо на самом деле. И молодость уходит, мне кажется, она вот здесь и вот здесь, да, наша молодость. Всегда можно быть внутри молодым, счастливым, красивым. И многие наши бабушки и дедушки показывают тем самым пример, да, когда начинают 70-80 лет осваивать новые виды спорта и прочее, прочее, да, и показывать. Некоторые, например, мой папа или моя мама, они как младенцы иногда, как маленькие дети ведут себя, играются, например. Поэтому я считаю, что молодость – это у нас в душе, как вы сказали, в голове. Да, что вы еще можете сказать, например, про работу или про молодость? Да, нужно заниматься спортом, правильно питаться, быть ментально здоровым, дарить людям радость, творить добро, и мне кажется, все будет здорово. Ну, такой вопрос. Правильно питаться, вы сказали, да? Вообще в народе люди думают, что правильно питаться – это дорого. Всегда так думают. Ну да, поэтому перестают питаться правильно. И как
правильно, да, правильно. Что питаться. Сделать нужно для этого? Ну, правильное питание, оно есть и дешевый сегмент, есть и дорогой, да, то есть, в принципе, как бы, ну, можно правильно питаться и дешево. Это крупы, это какие-то овощи, это блюда, которые ты сам готовишь своими руками, из простых продуктов, в принципе. И главное придерживаться режима питания, то есть количество, режима, калорийности. Вот, а вы сами поддерживаете это питание? Вот как сапожник без сапог, ну, сложно с этим мне, потому что постоянные какие-то дегустации, режимы, праздники, выходные и прочее у нас всегда выпадает на такие дни, когда все люди отдыхают, а мы работаем. Поэтому мне чуть-чуть сложно. Но это не влияет, да, на ваше здоровье? Ну, я стараюсь в любом случае, да, поддерживать, заниматься спортом, свой метаболизм. Держу в норме, так сказать. Многие смеются, что для шеф-повара моего возраста я слишком худой. Мне тоже так кажется. Я всегда привыкла смотреть шеф-поваров таких, ну, крупненьких таких. Есть такой стереотип, да. Примите это как за комплимент. Владислав, спасибо, что пришли в нашу студию. Может быть, у вас есть какие-то пожелания нашим телезрителям? Ну, в первую очередь, я бы хотел поздравить всех со священным месяцем Рамадан, конечно же, всех мусульман всего мира, я всегда тоже поддерживаю, чту традиции, и также с Масленицей, с православным праздником всех поздравляю. И желаю людям, чтобы они были добрее, относились друг к другу с любовью, с душой и творили добро. Как раз вот в месяц Рамадан вот, пришел, например, какие блюда вы считаете нужно кушать? Ну, сейчас все-таки нужно придерживаться более легкой пищи, то есть организм разгружается, больше овощей, больше, то есть бульоны, ну, немного мяса в любом случае надо вечером. Ну, легкое питание, максимально легкое. Я, Владислав, келгеніңізге тағы да көп-көп рахмет, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Құрметті көрермен, біз эфирді ары қарай жалғастырамыз. Көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаным, менің жақын адамым сенсің, жүректесің, біздерге ұзақ ғұмыр берсің. Өкпелеймін кейбірісің үшін мен өзімді, кешірші сен де мені артық кеткен кезімді. Мұңайта салатында, қуанда алатында, өзіңсің махаббатым. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Бағыма сендей адам тұрғанна, жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Көңілің түсіп тұрса мұңайыма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Қиын күнде өткеннің еншісінде қалсын. Екеуміз бірге көрдік сынақ келсе тағдырдан. Күздерім болған емес сені жалғыз қалдырған. Қайғысы болса көніп шаттығым бірге көріп жүрек махаббатым. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Бағыма сендей адам тұрғанда, жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің, шынайы қуануға себепсің. Көңілің түсіп тұрса мұңайыма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Сен де адам тұрған.
Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге оралдық. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Бүгін біз жастық шақ тақырыбын талқылап жатырмыз. Бағанадан бері келіп қосылған көрермендеріміз болса, сіздерге жақсы бір көңіл күй сыйлағымыз келіп отыр. Сол үшін бір ностальгиялық бір таңғы бағдарламамызды жалғастырып жатырмыз. Сондай-ақ жаңағы келген қонақтарымызды әдемі әңгімелерін айтқан болатын, шеф-повар келген болатын, сондай-ақ жастарды қолдайтын бір өте көп белсенді жастарымыз өте көп екен, емес пе? Енді жастық шақ қайта кетіп барасың деп мойын отырмыз. Кетпей қой деп отырмыз, жалпы енді. Иә, шынымен жастық шақ, білмеймін енді, әрбір адам үшін өте бір ерекше есте қаларлықтай болған сондай бір сәт секілді. Енді өйткені бұны неге айтып отырмыз, өйткені үйдегі ата анамыздың, өз ағаларымыздың, үлкен кісілердің барлығы ылғи айтып отырады ғой, ой біздің жас кезімізде деген әңгіме, осы жиі естиміз, иә, бір қуанышқа, бір жиынға, тойтымақта, ой біздің жас кезімізде былай еді, сендер қазір не ол деп мен сөйтіп айтып жатады ғой. Сонда мен ойлаймын, шынымен де адам сол жастық шағын мәңгі ұмытпайды, мәңгі есінде қалатын бір ерекше сондай бір сезімдерге боялдыратын, ерекше бір есте қалар оқиғалары болатын сондай бір қызықты өмірінің бір сәті деп ойлаймын. Барлық жері қызықты, бірақ дәл осы жастық шақ бір тәтті естеліктерге толы болатын секілді. Сол себептен де адамдар үнемі жаңағы 80-ге 90-ға келсе де мысалы аңсап отырады, ой біздің жас кезімізде өйткені сөйткені бізде мысалы осындай болатын еді деп. Не нәрсені айтып кетсең, сол өзінің кезеңімен, өзінің заманымен салыстырып жатады. Иә, мысалы қазір 21-ші ғасыр, сондай-ақ қазір технологияның дамыған заманы деп айтсақ та болады. Мысалы әсіресе қыздар мысалы қартайып бара жатқан кезде деп айтпай қояйық, енді әжім түсе бастайды. Мысалы әртүрлі бір морщинкалар пайда болған кезде әртүрлі операцияларға барып отырады, осы жерді жөндеймін, мысалы мұрным қисық болса мұрнымды жөндеймін деген сияқты операцияға барып отырады. Кеше мен бір пластикалық хирургиялық бір хирургті шақырған болатынмын, бірақ өкінішке қарай келе алмай қалды, операция болып қалды. Жалпы сол маманның бір кеңесін тыңдағым келген болатын, кейін бағдарламаларда шақырып жатарымызға. Иә, бұл сіздің жастық шақты жаңағы бір физиологиялық тұрғыдан байланыстырып тұрғаныңыз ғой. Шынымен де менің ойымша, бірақ жастық шақ бұл адамның бір жасымен, диабетіндегі әжіммен өлшенбейтін секілді. Жаңағы біздің қонағымыз айтып кетті ғой, жастық шақ ол сіздің санаңызда және де жүрегіңізде болуы керек міндетті түрде. Егер көңіліңіз жас болса, көңіліңізде мәңгі көктем болса, мәңгі жаз болса, мен ойлаймын ешқандай бір дүние сізге әсер етпеу керек секілді. Енді шынымен де байқап жатамыз ғой, бір кейбір ағалар болады, бір 40-50-ге келсе де сондай бір ойнап қалжыңдап әзілі де жақсы жарасады, әңгімесі де бір керек кезін әңгімесін де ақылында айта алады, бірақ та сол ана кәрілікке берілмеген адамдар болады. Бірақ кейбір жастарды байқаймыз, мысалы әңгімесінен бір үлкен жастағы адамдардың әңгімесін айтып жатады. Енді бұл анандай дүние ғой, жалпы есеюге адам әрқашан асығады, иә, өз жаңа айттық қой, мысалы тезірек есейіп кеткісі келетін жастар. Мектепте жүрген кезде тезірек студент болсам екен дейсің, студенттікке барып еркіндік алғаннан кейін о енді оқу бітіріп жұмыс істесем екен деген ой болады. Жұмыс істеп көргеннен кейін неменеге жұмыс істеп жүрмін деп ойлайсың. Жалпы жоқ, енді бір әр сәттің өзінің кезеңі бар, иә, мысалы өз өмірінен жас ерекшелігіне ойлайсың. Кезең-кезеңімен келетін дүние, мысалы отбасылы болғың келеді, иә, отбасылы болғаннан кейін балалы болғың келеді, балалы болғаннан кейін тағысын тағылар. Яғни өзінің бір белес кезең, бұл адамның бір өмірінің сәті секілді. Бірақ дәл осы кезеңдерде бір мен мысалы жаңағы біз айтты ғой, бағана қонағымыз айтты ғой, 23-25-24-ке дейін ғана жас деп біраз нетіп апарып тастадым ғой. Сол жастың енді мысалы ол жас деген бұл жай ғана сандар деп айтады ғой. Шынымен де адам өзі дұрыс өмір сүру салтын дұрыс болса, иә, жаңағы дұрыс тамақтанса, спортпен шұғылданса, ұйқысы тыныш болса, жүйкесі тыныш болса, ең бастысы, иә, уайым қайғысы жоқ болса, мен ойлаймын, иә, жалпы жастық шақ ол психологияға да әсер етеді. Мысалы кейбір ғалымдардың есептеуінше, мысалы әсіресе Ұлыбританияда көбінесе ер жетіп қалған адамдар жастық шаққа қайта оралғысы келеді. Сондықтан да психологиялық тұрғыдан өздерінің сол шаққа айналып кетуі үшін әртүрлі гипноздарға барады. Ондай терапиялар өте көп. Сол жақтың бір өмірін сүргісі келіп кетеді, немесе сол оқиғаға оралсам қандай нәрсені өзгертер едім деген нәрселерді армандап отырады екен. Сол Ұлыбританияда ол қатты дамыған. Жақсы, ендеше сізге сауал бар. Жалпы өміріңізде мысалы, иә, бір қайта кері кетіруге бір мүмкіндік болса,
Келсер мейдіңіз бұл нәрсе, және бір қай кезеңді тіз таңдайтын едім? Садикке баратын едім. Бірде садиктен бастайтын едім. Бірмен бала бақша деген. Мысал қазір балалар бала бақшаға барғысы келмейді, үйде отыра бергісі келеді. Ал мен негізі өзім бала бақшаға барған жоқпын, бірақ барым келеді негізі. Ең бір тынышты кезең ғой бала бақша деген бір. Демаласың. Кетер бармайды деңіз? Иә, тамақты жейді. Жемесең береді тамақты, киімдерінде жуып береді деген сияқты. Жаңа біздің айтып отырғанымыз осы секілді, әр сәт, әр кезең өзінің бір ерекшелігімен, өзінің бір несімен сәнді секілді. Сол бала бақшам, сол балалықтың қадірі түсінбейді. Мектеп кезінде мектептің қадірі. Ертең студент болған кезде, мысалы үшін менде ғой, мен мысалы студенттік өмірге алғаш қадам басқан кезде мынандай болды да, мектебім жақсы еді ғой, мектепте жаңағы мысалы мұғалімдер артымнан жүгіреді. Ойбай, сен оқыш айналайын деп алдыңа дәмін тосады. Студенттік өмірге келген кезде сіз студент болып барыңыз, ең бірінші дүниеңіз мектептің мүлдем басқаша дүние екенін түсінесіз. Жоғарғы оқу орнында сіз мұғалімнің артынан жүгіресіз. Мектеп кезінде сабақ тапсырайыншы, сабақ айтайыншы деп, мысалы мектепте сабақ айтпай отыра берсеңіз де бағаңыз қойып береді. Ауыл жерде ондай жоқ, иә, нөл қойып тастайды, болды, жүресіз сессияңызға, жазға қалып, қысқа қалып деген секілді. Мысалы мектепте иә жүрген кезде көбінесе ойлаймыз ғой, тезірек бітіріп кетсек екен, мектепті жек көріп, сондай бір мұғалімдерді да ұнатпай кететін кездеріміз өте көп қой. Мысалы қазір бізді көріп отырған жастар болса, әрбір сәттеріңізді бағалаңыздар деп айтқымыз келеді. Мысалы менің ойыма негізінен орыс әншісі Ольга Бузованың сөзі есіме түсіп тұр. Живите здесь, здесь сейчас деген сияқты. Жизнь одна деп. Шынымен де дәл қазіргі сәтпен өмір сүру маңызды секілді, өйткені өткенді қайтара алмайсың, болашақты болжау мүмкін емес. Иә, дәл қазіргі сәт, дәл қазіргі өміріңіз маңызды секілді. Иә, қалай өмір сүріп жатырсың, не өмір сүріп жатыр. Енді адамның өмірдегі негізгі мақсаты кемелдену мен жетілу дейді ғой. Иә, өз өзіңізді дамытыңыз, жетілдіріңіз, оқыңыз, білім алыңыз, саяхаттаңыз, ұйықтаңыз. Иә, әсіресе саяхаттаңыз, немесе бір театрға бару, киноға бару деген сияқты. Мысалы көбінесе апаларымыз үйде отыра бергісі келеді, бірақ оларды тартатында негізі жастар. Сондай ақ жастарға айта кететін тағы бір ақылым, үлкен кісілерді театрға апарыңыз, концертке апарыңыз деген сияқты. Ол енді бұл нәрсені неге айтып отырмын, өйткені бізде қазір өзіміз де білмеймін, осындай бір дүние бар ғой. Мысалы шыққымыз келмейді, шыққымыз келмейді, үйде отырамыз, одан кейін ана жаңа дамыту, жетілдіру мәселесі дегенде бүйтіп бір отырып қаламыз да. Мысалы немесе мынандай бір арыз, бір тәтті тәмді тамақ жеп қойсаң, қонақ келгенде жейміз, мына қонақ келгенде қоятын ыдыс аяқ, мысалы қонаққа арналған ыдыс аяқ қана болады, қонақ келгенде киетін киім. Біз ана өмірді бәрі сәтімен, бәрі кезеңімен сезіне алмаймыз, яғни тек қана сол нәрсеге қалдырамыз. Неге сол әдемі ыдыс аяқта мысалы үйде тамақ ше бермеске, неге ол міндетті түрде қонаққа арналу керек деген секілді ғой? Олардың үйлерінде мысалы серванттар тұрады, серванттар әдемі ортасында шыны ұстап алады, ішінде неше түрлі немелер бір немелер болып тұрады. Андай үнемі қолданылмайды, ол өмір бақи қолданылмайды кеткен шығар осы дүниелер. Сол себептен де әр өмірдің сәті, әр кезеңі біз үшін қымбат екенін есте ұстаймыз. Иә, айта берсек өте көп. Сондықтан құрметті көрермен, арнамыздан аластамаңыздар, назарларыңыз тек қана бізде болсын. Доброе утро, дорогие телезрители! С вами рубрика знаменательных дат, и я Айдана Бестибаева. На календаре у нас сегодня 12 марта. Каждый год в этот день в интернете проводится мероприятие под названием «Всемирный день борьбы с киберцензурой». Это мероприятие было организовано с целью поддержки единого интернета без ограничения и подчеркивания того, как во всем мире сдерживают и подвергают цензуре свободу слова в интернете. А еще сегодня Всемирный день ананаса. 12 марта на Гавайях вывели самый вкусный сорт ананаса Дэн Манте Голд. В настоящее время существует около 60 сортов ананаса. В Китае и Тайване сегодня отмечают День посадки деревьев. Этот национальный праздник был учрежден с целью улучшения экологической обстановки. Первые попытки организовать день посадки деревьев были предприняты доктором Сунь Яценом, китайским практикующим врачом. Ну а наше время заканчивается. С вами была рубрика знаменательных дат. До скорой встречи. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге оралдық. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы, ал біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Яғни жастық шақ туралы айтып отырмыз, куда ушла молодость. Және бір айтып қалған бір жақсы бір бейнебаян бойынша бір бүгін ананас күні екен, иә, 12-ші наурыз, яғни Гавайяда өсіреді.
Осыретін жаңа бір сорт табуған, соған арналған бір ананас күні деп қояды екен. Мысалы, мен өзім таңғалам сондай күндерді бір белгілеп қоятын. Бүгін ананас күні, бүгін балмұздақ күні деген сияқты. Жақсы ғой, қызық қой, әрбір күн мереке ғой. Мысалы, бізде өзі мереке тек қана бір нақты өзіміздің. Міне қазір 8-ші наурыз өтті, 22-ші наурызды ойлаймыз. Одан кейін жаңағы 7-ші мамыр, 9-ші мамырымыз бар. Болды, сонымен жаз бойы мереке жоқ, конституция күні. Жазда мереке аз, яғни? Жазда жоқ қой мереке, жаздың әрбір күні мереке деп бандай. Тамызда мереке бар, 42-ті білім күнінде ол мерекеге жатпайды. Мысалы, сол секілді бір андай нақты атаулы күндер белгілеп алғанбыз да, мысалы, Европада, шетелдерде байқасаңыздар, әсіресе Америкаға да, мысалы, ананас күні дейді, банан күні дейді, сәбіз торты күні деген күн бар, оларда мысалы, әрбір күнге, әрбір затқа, әрбір тағамның өзіне мереке арнай берген ғой. Енді мен ойлаймын, бұл өте дұрыс секілді, өйткені әрбір күн мереке, әрбір күн қуаныш, әрбір нәрсеге бір повод деп айтамын, сондай тауып алған ғой. Мысалы, қазақтың салт дәстүріне келетін болсақ, иә, көбінесе той тұмалақ дегендерді естіп жатамыз ғой. Той негізі қасиетті бір мереке деп ойлаймын. Негізі әрбір қазақ мысалы тойға барады, тойға дайындалады, мысалы қыздың жасауына да, иә, ерте жастан бастап дайындалады деген сияқты. Яғни қазаққа той деген нәрсе өте қатты қажетті дүние деп ойлаймын. Енді той дегенде қобасты молайды деп қазақ бекер айтпайды ғой. Жалпы той дегеннің өзі бір бұл мереке жиын қуанышта бас қосудың негізгі бір, қалай айтамыз, өз өгі дейміз бе, жоқ, негізгі бір мақсаты, міндеті секілді, міндет түрде той десе, шынымен де бір барлық жиған тергеміз жидіп, сол жерге барып, ат салысып, басы қасында жүргенде өзі жақсы көреміз. Қандай той болмасын, ұзату той, үйлену той, сүндет той бол дейміз бе, қандай тойдың түрі бар, барлық тойды біз енді бір түркіретіп атап өтуді, бұл біздің қанға сіңген қасиет деп айтатын шығармыз. Жалпы тақырыпқа оралатын болсақ, иә, Мирас, мысалы қазір жастық шақ дегенде мен мысалы бет күті, мысалы әдемі түрік келбет дегенде елестетемін негізі. Бірақ кейде бір жұлдыздар, мысалы, иә, әншілер көбінесе өздеріне күтім жасағандықтан ба өте жас көрінеді, әлде бәлкім операция жасағандықтан ба, сондықтан да. Бірақ негізі өзіңді бір операциондық үстелге өзіңді мысалы қимайсың ғой. Бірақ дегенмен де оған барып тұратын кісілер өте көп. Енді оларға да шектеу бола алмаймыз негізі. Яғни жастық шақтың бір бейнесі деп айтсақ та болады, иә. Енді өзіңіздің, жалпы өзіңізді күткен адам ол бәрібір де, мен ойлаймын, жаңағы қай жағынан тұрғысынан болсын, бір жақсы әдемі болып жаңағы жүруге оңтайлы шығар. Жаңағы өз өзіңізді әдемілеп, бет күтімін әрлеп, бояп, сыланып, сипанып жүрген адам ол әрқашан әдемі жас көрінуге міндетті болып тұратын секілді. Сол себептен де әрине өз өзіңізге күтім жасасаңыз ол пайдасы бар. Ал енді қарамасаңыз, енді әрине ол да бір, енді ол адамның жалпы берген тәні бұл Алла тағаланың аманаты ғой. Сол аманатқа дұрыс қарау, күтім жасау, зиянды заттарға жолаумау, жаман әдеттерден аулақ болу деген секілді, дүниенің өзі сол нәрсеге, денсаулық сақтауға алып келеді. Денсаулық сақтау ол ұзақ жасаудың негізгі кілті екендігін білеміз. Мысалы, мен жұлдыз жорамалға дегендерге сене беремін ғой негізі, иә. Сондықтан да бәлкім менің су құйғыш болғандықтан шығар. Мысалы, қазіргі кезде жастық шақтың бір жалпы жалындап тұрған кезі ғой. Сондықтан да жастар мысалы әдемі жарқын киініп жүрсе де, мысалы өте көз тартарлық бір көрініс деп ойлаймын. Мысалы, көшеде кетіп бара жатқан кезде автобусқа мінетін жастар әдемі киінсе өте сүйсініп қарайсың, иә. Иә, шынымен де бұл адамның киімі оның бір, қалай айтамыз, кілті дейміз бе, бейнесінің бір ашып тұрады. Негізгі дүние қазір енді шынымен де солай ғой, адамның киім киісіне қарап бірінші кезекте таңдаймыз, мінезін таңдауға болады негізі, иә. Әдемі киініп жүру, мен ойлаймын, ешқашан жайын, қазір енді мынандай ғой, бір жастардан көп байқаймын, ашық қанық түстерді енді еркін кие береді. Мысалы, енді біздің кезімізде деп айтатын жастар келіп отырмыз, мысалы бізде көп болған жоқ шынымен де ондай, иә. Өйткені мен өз басымда мысалы бір керемет жаңағындай бір басқа, мысалы роз ғой деймін, сап сары бір түстерді мысалы бізде өзі көп кие бермейді, иә, бір қазақтарда. Негізі ұлдарға сондай бір жақын бір киімдер жоқ қой? Жоқ, жалпы өзі айтамын да, мысалы бізде енді қыз балдарды ондай қатты өйтіп киіне қоймайды, мысалы бүйтіп енді бір не істеп деген секілді, жаңағы бір ерекшеленіп тұратындай деген секілді ғой. Енді ол басқа түс, мысалы өзі бізде бір анандай, қалай айтамыз, белгіленіп қалған бір түстер бар ғой, қара, қоңыр, жасыл, қызыл, әйтеуір бір білетіні, қызылды кесең оның өзі бір пәлеге болып кетеді ғой. Мысалы негізі сондайға толып стандартты түстер деп айтамыз ғой қалыпты. Ал енді мысалы басқа бір ерекше түстерді киіп жүрген адамдар бірден көздің жауын алады, иә. Мысалы көпшілік жерге барып қалсаңыз, о, мынау қандай күшті киіп алған деп
Инан мысалы бар ғой, ана қыздарда көбінесе розовый дейді ме, күлгін дейді ме, қалай айтамыз, сол түсті жақсы көретіндер болса, көп сондай киімнің бәрі әсіресе кино шыққан кезде, иә, бір барби болып иә. Сол секілді ғой, енді адам енді талғамға талас жоқ деп айтамыз, кім не нәрсені жақсы көреді, қандай түсті жақсы көреді, әдемі киініп жүру, ол енді өте қажетті бір дүние секілді қазіргі таңда. Өйткені дараланып тұрасыз, ерекшеленіп тұрасыз, жаңағы барлығы бірдей болып тұрғанда сіз ерекше бір әдемі болып көзге түсіп тұратындай болып жүресіз. Яғни тек қана әдемі жарқын бір киімдерді кию ғана емес, өзіне жарасып тұрған киімдерді болса кию өте ыңғайлы. Сондықтан да құрметті көрермен, сіздерге де ақыл кеңестеріңіз кеңес болсын. Әдемі көріну үшін әдемі киініңіздер, және де адамдарға позитивті болу үшін еркін жүріңіздер. Сондықтан иә, жалпы адам көр күш берек деп айтады ғой, иә, сіздің әдемілігіңіз, сіздің бейнеңіз дәл осы киіміңізге тікелей байланысты болады. Сондықтан әп әдемі болып жүріп, осындай тап таза тап тұйнақ деп жүрсеңіз, барлық сізді жақсы көріп қарсылатын болады. Одан кейін барып сіздің ақыл ойыңызға да мән беретін сәттер болады. Ал енді қымбатты көрермен, сіздермен тамаша әсем төбесті әнге кезек берсек. Жатыр ақылдым, өзіңді ойлап тағы бір таң атырдым. Қаншалықты қашып жүрсем мен сенен, соншалықты жүрегіңе жақынмын. Тағдыр бізді сынамай ма, сынай ма? Аспан сені аяқ астын жылай ма? Кем бар кезде мен көңілді жүремін, мен бар кезде сенде жаным мұңайма. Тамады, тамады, тамады тамшылар, таң атса аспанның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар, біздің де ататын таңымыз бар шығар. Кездескенде біздер бақыт табамыз, қоштасқанда неге жылап қаламыз? Ай мен күндей кету үшін қосылмас, жер мен көктей болу керек арамыз. Сенен басқа жан білмейтін сырым бол, ағыл тегіл жаңбыр жауды бүгін бір. Аспан жерді сағынғаннан жылайды, ал сен мені сағынғанда күліп жүр. Тамады, тамады, тамады тамшылар, таң атса аспанның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар, бізде ататын таңымыз бар шығар. Таң атса аспанның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар,
біздіңде ататын таңымыз бар шаға. Тамады, тамады, тамады тамшылар, таңыпта аспаның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар, біздіңде ататын таңымыз бар шығар. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирге оралдық. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Көңіл күйлеріңіз шуақты болсын деп тілегіміз келеді. Ал біздің студиямызға тағы бір қонақтарымыз келіп жайғасты. Әлинор Русланов және де Айя Күнтуғанова жайдарманшы жастарымыз келіп қалды. Қош келдіңіздер біздің студиямызға. Қош келдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жалпы өздеріңіз жайдарманшысыздар, иә? Жалпы қаншалықты осы салада белсенділік танытып жатырсыздар? Осы баяғыдан бері танытып, 2014-те бастадым, негізі сол кезден белсенділік танытам, бірақ осы соңғы университетке келгелі бері өте қарқындырақ қадамдар жасап жатырмын. Белсендірек болып жатырмын деп айтсам болады университетке келгелі. Бұл негізі команда капитан, екі ту дейтін команда, біз өзім біле білесің сыдай шықтудың атынан ойнаймыз. Өзім ридер демінде, ридер командасында ойнаған. Содан кейін өзім бөлек шығып ол командадан, университеттен балалар тауып осы мен команда ойтын қыз. Бұл қыз енді бастап келе жатқан жайдарманшы деп айтсам болады. Мен енді бір жылда болған дейін, бір жыл болады. Ал нешінші курсты дейсің? Мен төртінші. Бірінші. Яғни енді Айя, өзің туралы айтып кетсең, неге осы саланы таңдадың, қанша уақыт болды осы айналысып келгеніңе? Мен бұл салаға қызығушылықпен келдім негізі. Сонымен қазір қатты Айя неге шынымен қатты ұялшақ қыз, дайындық кезінде деді. Қатты сезіледі бұл нәрсе андай. Ойынның алдына бір ай бұрын ойынның күні берілсе, сұра сол кезден бастап Аян дайындай беру керек қой бізге. Өйткені оған дайындамасаң Ая сахна кезінде уже нетіп қалған. Қобалжиды. Қатты қобалжиды, қатты ұялады. Негізінен қызығушылығымен, өз қызығушылығымен келді. Ең алғаш біз жатақханада тұрамыз. Жатақхананың ішінде бір шабыт дейтін конкурс болды өнерге байланысты. Соған қатысқан болатын. Содан жаңағы көріп қалдым да, содан келіп сол танысып көріскеннен кейін сұраған болатын, жайдан ойнағанға құлшыныстарың бар ма, ойнағыларың келе ме деген кезде иә деп айтты. Сөйтіп команда болып құрылдық қой, былайша айтқанда команда болып. Жалпы жайдарманнан бөлек қандай бір хоббиларыңыз, қандай мысалы немен айналысасыздар? Өлең айтамын, гитара ойнаймын, басқа музыка саласы. Сол орайда гитарыңды алып келсем ғой бізге бір өлең айтып, иә? Жақсы тамаша. Енді жайдарман деп жатырмын, жалпы бүгінгі таңда жайдарманның бет бейнесі өзгергендігін білеміз, иә? Бұл енді жастардың бір пікір айта алатын, ойын жеткізе алатын үлкен бір алаңға айналғандығын білеміз. Республикалық нөмірлерден де көріп жүрміз, кәдімгідей ашық түрде көптеген тақырыптарды осы қоғамда болып жатқан оқиғалардың барлығын жеткізе алады. Әзілдер арқылы, астарлап болсын, тіке айтып жатқан кездерде болады деген секілді ғой. Жалпы бұл үлкен бір платформаға айналды деп айта аламыз. Енді бүгінгі таңда өздеріңіздің осы жайдарманмен сіз 2014-тен десеңіз, бір 10 шақты жылдай болып қалды өзіңіздің ойнап жүргеніңіз ғой, иә? Дәл осы шығыс өңірінің осы Өскемен қаласының әлеуетін, қарқынын қалай бағалайсыз? Осы жайдармандағы былайша айтқанда біздің орнымыз қанша? Өскемен там ол жайдарман осы Өскемен өңірінде енді өзіңіз көп ойнап жүрсіз ғой, иә? Түсінбойынша Өскеменнің жайдарманы республика жайдарман жанында қандай қандай деңгейде қандай деңгейде керемет деп айта алмаймын, бірақ орташа деңгейде деп қана айтсам болады. Өйткені қазіргі бұрындары
Остан, 5-6 жыл бұрын карантинге дейінгі уақытта Өскемен жайдарман деңгейі өте жақсырақ болды деп айтам болды. Өйткені екеуінің сол кездерде бір ойынға бір маусым ашар деп айтқан кезде 36, 30-дан артық команда кеп ойнайтындай болатынды. И карантиннен кейін сәл деңгей түсіп қалған сияқты болып көрінді. Өйткені жаңағы командалар аз болып кетті. Ойнайтын командалар кері бөлініп кетті. Абай облыс болып бөлінгеннен кейін де сәл кішкене кейбір командалар сол жаққа кеткендері бар. Жаңа командалар да бар, бірақ енді сол карантинге дейінгі және карантиннен кейінгі жайдарман болып бөлінді ғой, былайша айтқанда. Бұрынғы деңгейі өте жақсырақ деп ойлаймын мен. Енді ол деңгейді көтеру үшін не істеу керек? Ол деңгейді көтеру үшін атсалысып жұмыс жасау керек, ойын жүргізу керек. Тек қана Өскемен лигасын ғана емес, басқа жаңағы университет лигасында балаларды табу керек, мектеп лигасын ұйымдастырып, сол қызығушылығы бар балалар бұрында бізге істеген сияқты нәрсе істеу керек. Сол мектеп кезінде бізге айтатын, ойнаңдар, ойнаңдар. И басқа лигалар болатын, сол арқылы көп командалар жиналып келеді ғой. И сол сияқты жағдай жасау керек деп ойлаймын. Кішкене жарнамалар керек шығар, бәлкім сол нәрсенің жақсы екенін. Көбіне жайдарманды көп ойлайды, андай уақытты жай өткізеді деген сияқты. Негізгі туса дейді ғой, бізде тусада өтеді. Тусаға кірген кезде ғана негізі жайдарман қандай екенін көресің. Ауға дейін сен сырттай жүрген кезде біле алмайсың деп ойлаймын, мүлде біле алмайсың қандай екенін жайдарман. Мысалы сендердің сценарийларыңды кім жазады? Мен өзім бастайым. Енді әрине де үлкен ағаларымыз бар, Душан Мұхамедқалиев, Амирлан Асқаров деген сияқты. Үлкен ағаларымыз сол. Сол кісілерден көмек сұраймыз. Кейде болады, енді идеядан кішкене тарылып жатамыз ғой, бүкіл идеяны салып тастайсың. Шығармашылық кризис болады ғой, сол кездерде сұрайсың. Ал былай осыны өзім жазамын, командамен ақылдасып отырып қой, көбінесе әңгіме ретінде шығады бізді. Былайша айтқанда бір ең үлкен плюс деп айтсам, жатақханада тұрамыз бүкіл командамызбен. Негізі командамыз 6 бала, 5 ойыншы, бір музыканерлер, жаңағы топер дейді ғой бізде. Тиімді, иә, тиімді. Біз командамен бір комнатаға кіреміз да, и болды. Әңгіме ретінде айтып отырамыз. И жаңағы қазіргі жайдарманның стилі андай, көбіне өмірлік әзілдер көп қой, жиза дейді ғой. И сол жизаларды айтып отырып, содан әзіл құрастырып аламыз, бір бірімізді ақылдасып сол жерде отырып істей береміз күнде кешкісін. Осыдан бөлек мысалы проблемалық бір әңгімелерді қосасыздар ма, мысалы елімізде болып жатқан? Иә, әрине қосқым келеді. Егер әзілдің қалай айтсам болады, әзіл өте өтімді болса пайдаланғым келеді. Егер өтімді болмай қалса, әдейінде құр оны әзілсіз немесе прямой по тексту дейді ғой, сол айтсақ өте қиын болып кетеді. Өзімізге де қиын, былай да халыққа түсінуге де қиын. Көбінесе халыққа байланысты ғой, әр жерден халыққа әртүрлі түсінуге байланысты қарастырасың. Шынымен де қазір енді сұранысқа байланысты ғой, бұл да бір тауар секілді ғой әзілдің өзі. Өйткені қазір мысалы менің байқауымша қысқа-қысқа әзілдер өтімдірек. Иә, бұрын мысалы бұрынғы мысалы жаңа 14-13-тегі анау назар аудалар деген жайдармандарды көрсем, олар да кішкене көбіректеу әзілі қазірдің бәрі. Ал қазір секундтар ғана тез-тез жаңағы айтатын айтып. Ал мысалы әлеуметтік желіде мысалы вайндар, бұрында вайн түсірді ғой, қазір басқа бір арналарда түсіріп жатқан жоқсыздар ма әлеуметтік желіде? Шынын айтсам ойда бар, бірақ әлі өзіміз түсіріп жатқан жоқпыз, бірақ ойда бар нәрсе. Болашақта болып қалады деген ойдамыз. Иә, жақсы. Егер оған да қазір качество дейді ғой, сапа, өте қатты сапаға халық қарайды ғой, сол сапалы болған қалаймыз. Енді осы жайдарман сіздерге не берді? Сол 10 жыл деген ол аз уақыт емес меніңше. Бір өміріңізге өзгеріс әкелді ме, тұлға ретінде дамытты ма деген секілді. Сәл авторитет дейді ғой, университеттің ішінде де сондай қалыптасады. Беделділік жағынан жақсы, танымалдылық жағынан жақсы. Танымалдылық, қатты танымалдым деп айта алмаймын енді. Бірақ сөзбен осылай сөйлей алуым, әрбір жерде көп кезде қобалжып кетесің, айта алмай қалатын адамдар болады мысалы. Аядан көрініп тұр, бәлкім бір алдағы 2-3 жылда, ары қарай сөйлеп отыратын сияқты. Қазір енді бастап жүргенсің. Әрбірде бір өзіңіздің бойыңызға сенімділік ұялатады, бір еркіндік пайда болады. Көпшілік алдында сөз сөйлеу жаңа тағы секілді нәрселердің барлығын бұйырып өтіп аласыз. Енді аяқ арнасыңызға бір сөз берейін десем, жаңағы кішкене уайымдап қобалжып отырған көрініп тұр, бірақ енді ол ештеңе етпейді. Енді эфирге
келген кезде өз барлық адамымыз тосылып қалады, сөйтіп қаламыз. Өзіміздің мирас жаңа ұйықтап қалды мысалы. Сол секілді мен өте жиі болып тұрам. Бірақ ойлаймын, енді алдағы уақытта жаңа өзіңіз айтқандай бір 2-3 жылда шебер бір жақсы меңгеріп аласыз. Жалпы қазір өзі жайдарманда бұл жақсы тенденция, қыздар командасы да көптеп келіп жатыр. Бұрындары көп байқамайды, қазір мысалы анау. Қыздар деген. Атым ұтып қалдым, қызыл немен ойнап жүр. Ақпен бірге, өте тамаша мысалы. Өздерінің бір стильдері бар, осында қазақ әдебиетінің бір несін мен айландырып алып жаңа жақсы проблемалар айтып жатады. Яғни бұл да бір жақсы тенденция, бәлкім болашақта қыздар командасын құрап, өзіңіз капитан болып шығып, сондай бір дүние бастауға болатын секілді. Иә, бәлкім ол да болады. Жақсы. Енді сұхбат соңында алдағы жоспарлар, мақсаттар? Алдағы жоспарлары бойынша республикалық маусымшаға барып қайттық Астана қаласына. Сонда Номад лигасын берді бізге. Енді иә, Номад лигасын. Номад лигасы. Сол Номад лигасының чемпион болып, келесі жылы қайта маусымшада іріктеуге өтіп, жоғары лигаға, ең басты жайдарманшының талабы, жайдарманшының жоғары лига мақсаты жоғары лигаға өту ғой. И осы жылғы енді бізге берілген лига сол лиганың чемпион болу ғой. Қай лига береді, сол лиганың чемпион болғың келеді ғой. Ең бірінші ойын осы өзіміздің Өскемен қаласынан басталады. Номад лигасының 29-шы наурыз күні, соған қазіргі таңда соған дайындық жүріп жатыр. Сценарий жазылып, кішкене реквизиттер іздеп. Яғни бос уақыттарыңызды тек қана осы арнаға арнайсыздар, иә? Иә, ойын күні белгілі болған кезде сол кезден бастап ойлана бересің ғой, не айтсам болады. Өйткені қазір жаңалықтар тез өзгереді, и сол жаңалықты ұстап қалу керексің ғой, әдемі әзілмен жеткізу үшін. Өзіңе тиімдірек жағдай жасайсың деп айттым, болды. Жақсы, рахмет студиямызға келгендеріңізге, уақыттарыңызды бөліп алғысымызды білдіреміз. Шынымен енді жайдарман бұл қазір жақсы бір орта деп жатырмыз, иә, жастардың жиналатын осындай әзіл арқылы көптеген елдің мұң-мұқтажын, проблемасын жеткізе алатын жақсы бір дүние жасалынып жатыр. Иә, сіздерді үлкен сахналарда көріп отырайық, үлкен сахналарда шығып өнер көрсетіңіздер деп айтқымыз келеді. Жалпы өз бүгінгі сұхбатымызды бір көрерменге арналған бір жылу тілектеріңізбен аяқтасақ. Тілекке ғана айта алмаймын. Яғни Рамазан басталды. Соған орай мысалы. Оразаларыңыз, ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын деп айтқым келеді. Ең алғаш. Бірінші айтқым келетіні. Ары қарай егер де бір арман мақсаттарыңыз болса, соған жете беріңіздер. Осы Рамазан айында сол нәрсені сұраңыздар. Жетесіздер деген ойдамын. Мен де жетемін деген ойдамын. Келгендеріңізге тағы да көп-көп рахмет. Істеріңіз оңға бассын деп айтқымыз келеді. Ал біз эфирді ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Жырласам бекен, жыласам бекен білмеймін. Алдымда тұрған адамды мынау кім деймін. Алдымда менің адасып кеткен тұрарман. Жылатсам бекен, жұбатсам бекен білмеймін. Алдымда менің адасып кеткен тұрарман. Айыру қиын, бейнесін сұрғылт мұнардан. Жетілмей жатып жемісін мұның кім алған. Алдымда менің ағаштар көктей қуарған. Танымай тұрмын, табалмай тұрмын сені мен. Жанарың ұқсас, жанымау қайдан көріп ем. Ақырғы рет адасып келіп сенімен сырласу үшін, мұңдасу үшін келіп ем. Жемісім менің көктеді, бірақ өспеді. Оғашан менен жастықтың оты өшкелі, бір кезде сенің арманың болған емес пе, есіңе алшы. Есіңе ал да кеш мені. Есімде, иә, есіме түсті қарағыз. Ұмыт боп кеткен, суық боп кеткен арамыз. Кешегі сотқар адуын жанның орнында тандыр боп қалған әруей отыр қарамыз. Жастықтан жалғыз, қабақпен ғана қас қапты. Қапқара шашы бұрылып тарта бастапты. Жанындай сүйген, жарындай сүйген жан жара, оқылған хаттай төрт бүктеп жыртып тастап. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирді ары қарай жалғастырамыз. Жаңадан келіп қосылған көрермендеріміз болса, сіздерге күндеріңіз сәтті өтсін деп тілегіміз келеді. Ал біз эфирді ары қарай жалғастырамыз. Енді бүгінгі бағдарламаны қорытындылап өтсек, бүгін біз жастық шақ, жалпы жастық шақ қайда кетіп барасың деп бір әңгімелескен болатынбыз. Жастық шақ айтық жақ адамдардың ең бір есте қалатын тәтті де осындай бір ерекше кезі. Сол себептен де барлық жастарға айтарым, енді дәл осы сәтте, дәл осы кезде өмір сүріңіздер,
есте қаларлықтай қалып, енді әрине, бірақ ессіздікке боялдырмау керек, ең бастысы, иә. Өзіңізді, отбасыларыңызға, жақындарыңызға бір жақсы ісіңізбен, жақсы ниетіңізбен бір осындай әрекеттер жасау аса маңызды екен, жасты шақты. Сен жаңа ғана айтып қалдың, мысалы ОБТ тапсырып жатқан, енді ОБТ келеді, яғни ОБТ-ға дайындалып жатқан жастар болса, сіздерге де сәттілік тілегіміз келеді, иә. Ешқашан мойымаңыздар, бұл тек қана сынақ деп қабылдаңыздар. Яғни жастық шақтың әрбір кезеңін өздеріңіз бір есте қалатындай болу керек қой. Мысалы мектеп кезінде, мысалы студент кезінде, одан ары қарай әртүрлі кезең кезеңмен деп кете береді. Сондықтан әрбір сәтті бағалаңыздар деп айтқан келеді. Енді қымбат көрермен, бүгінгі күн, сейсенбі деп жатырмыз, сейсенбі тек қана жақсылыққа, жағым жаңалықтарға толы болсын дейміз. Осы қасиетті Рамазан айында деген дұға тілектеріңіздің барлығы қабыл болсын, ұстап жүрген оқуларыңыз қабыл болсын дейміз. Тек қана бір әдемі ай ғой, жақсылық жасап, бір бірімізге жақсылық жасап жарысайық, жақсы тілек айтайық, жақсы сөздер арнайық, жақсы көңіл күй сыйлайық бір бірімізге. Ауызашарға шақырыңыздар, ауызашарға барыңыздар деген секілді. Яғни осындай бір дүниелер өте көп болу керек секілді. Бұл қоғамды жақындастырады. Және де біздің енді керемет наурыз айында өзіміздің ұлық мерекеміз келе жатыр. Ұлыстың ұлы күнін жұрт оған да дайындалып, керемет көңіл күйде жүріңіздер. Бүгінгі күн жақсылыққа. Құрметті көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі апталарда кездесеміз. Қош аман сау болыңыздар.